Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Ассалам алейкум, дарғандала елі, қайырлы таң. Бүгін қарашаның алғашқы бейсенбісі. Бейсенбі берекелі өтсін, ал біз арғарай өзіміздің эфирімізді жалғастырамыз. Я, ендіше, эфиріміздің әдеттегідей шымылдығын ашып томағасын түретін кім қалай оянды айдарына назар салыңыздар. Қазақстандық жасөспірімдер теннистен әлем чемпионатында алғашқы жеңіске қол жеткізіп оянды. Сергей Квак шәкірттері Испанияның Кордоба қаласында өтіп жатқан Дэвис Кап Джуниор Финалс жарысында оңтүстік Корея құрамасымен кездескен еді. Кортқа бірінші болып Заңғар Нұрланұлы шықты, ол Кин Му Бин мен 3 сағат тайталасып жеңіліп қалған еді. Бірақ екінші ойында Әмір Омарханов Хван Дон Хенді ұтып, таразы басын теңестіріп қойды. Шешуші кездесуде Дамир Жалғаспай мен Әмір Омарханов жұбы 46-шы минутта Ким Му Бин мен Чон Йен Су дуэтін жеңіп, есепте жалпы командалық басымдылыққа ие болды. Қазақстан құрамасының жарыс кестесіндегі кезекті қарсыласы Дэвис Кубогының 6 дүркін жеңімпазы Испания. Бірақ олар біздің спортшыларымызды 2-1 есебімен ұтқан оңтүстік Кореяға есе жіберді. Бәрекелді, біздің спортшыларымызды құттықтаймыз да жалғастырамыз. Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина Канкунда өткен WTA финалдық турнирінде жеңіске жетіп оянды. Теннисшіміз додада грекиялық Мария Сакариден басым түсіп, топтан шығудың барлық мүмкіндігіне ие болды. Елена мен Арина Сабаленко соңғы турда бакалар тобына екінші жолдаманы сарапқа салады. Бұл матч 3-ші қарашаға қараған түні өтеді. Сонымен қатар тағы бір қазақстандық үздік теннисші Александр Бублик Париж мастер турнирінің 3-ші айналымына шықты. Ол 2-ші айналымында әлемдік рейтингке өзінен 13 саты жоғары тұрған Чили өкілі Николас Харриден басым түсті. Александр енді ширек финалға шығу үшін әлемнің 17-ші ракеткасы болгариялық Григор Димитриевпен кездеседі. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Я, сәттілік тілейміз. Сонымен қатар былғары қолғап шебері Махмуд Сабырханның інісі Төрехан Сабырхан жастар арасында өтіп жатқан бокстан әлем чемпионатының ақтық сынына жолдама алып оянды. Төрехан жартылай финалдық бәсекеде 63 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп, Иорданиялық Омар Әл-Хадиден айласын асырды. Ол осыған дейінгі айналымда Иран өкілін мерзімінен бұрын жеңді. Қазақстандық боксшы ағасының жолын қуып, үлкен жетістіктерге қадам басып келе жатыр. Жастар арасындағы әлем чемпионы атану үшін соңғы кездесуде барымды саламын дейді. 2-4 қараша аралығында өтетін финалдық кездесу жеңіл өтсін дейміз, тек алға! Әрекелді, құрметті көрермен, оянның ұжымы әдеттегідей әр эфирде сіздерді бір ерекшелігімен таң қалдыруға тырысады. Бүгін нендей қызық болады, дәл қазір білесіз. Оян. Франция президенті Эммануэль Макронның Қазақстанға келгендегі мақсаты қандай? Ол елге келе сала мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевпен күн тәртібіндегі қандай мәселелерді талқылады? Ақордадағы жиында болған тілшіміз Ердана Ержанұлы толығырақ баяндайды. Композитор, әнші Ұлықпан Жолдасов шәкірттерімен бірге студиямызға келе жатыр. Шығармашылығына 40 жыл толуына орай өткізгелі отырған ән кеші жайлы бірге сұрап білейік. Бокстан олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов спорттан саясатқа не үшін кетті? Спортшы Геннадий Головкиннің алғашқы жаттықтырушысы болғаны рас па? Бүгінгі таңда немен айналысып жүр? Сұхбатты өткізіп алмаңыз. Оян. Алмас, осы ырымға наным сенімге қалай қарайсың? Мысалы, алақанын құшса, ақша елет деген сияқты. Я, не дейді ғой? Менің әжем, алақанын құшса, сол алақанын құшса, кішкене қасып-қасып қойып, маңдайын дейді. Бүгін пенсия түседі, болмаса қалипа қарызына кеп беретін шығар деген сияқты. Болмаса бүйтетіндер бар, шекеге маңдайына тигізсе, менің білетін орындардың бірі, маңдайына тигізсе жолы болады деген сияқты. Ал бүйтіп алақанын сүйіп, қасып қалтасына салып жатса, ақша түседі деген негізі. Яғни сен оларға сенесің, әлде сенбейсің бе? Білмеймін, сен не қоймайтын шығармын. Бірақ ырымдатып келеді де, өзің ойымдап жүргеннен кейін, рас. Иә, негізі мен ондайға қатты сене бермеймін. Бірақ бүгін сенгім келіп тұр, өйткені астрологтардың айтуы бойынша бейсенбі ең ақшалы күн дейді екен. Бірақ ақшаны көбірек шақыру үшін даршын қосылған кофе ішу керек дейді. Даршын? Даршын қосылған.
корица. Корица, ага. Енді мен саған қазір даршын қосылған таңғы кофе дайындап берсем. Қалай қарайсың? Тамаша. Бәрекелді барып дайындап берем, мен осы жерде тұра берем. Сен әзірге дайындағанша мен де бір көрермен жақсы біледі ғой, мен әрбір эфирде ресми-бейресми бір мерекелерді атап тұратыным бар. Бүгін бүкіл әлемдік ерлер тағам әзірлеу күні екен. Яғни жігіттер қауымына құлақ қағыс. Бүгін жеңгелерімізді, қарындастарыңызды, аналарыңызды, келіншектеріңізді кешке тағам дайындап қуантсаңыздар болады. Ал қазір енді шамал керісіншелеу болып тұр ғой. Өйткені әңгімені бастаған өзі Аружан бүгін даршын дедің, яғни корица қосылған кофе ішу керек па? Ал су ішсе не болады корица қосылған? Жоқ, негізі су болмайды. Даршынды кофе болу керек, тек қана кофе. Тек кофе болу керек. Даршынды қосасың, үстіне қантыңды саласың, ішесің. Бірақ екі қасық кофе саласың, және де бір қасық даршын саласың, сосын сүт құясың да. Қазір айтам. Не айту керектің қазір айтам. Жақсы. Мен қыздардың осындайына риза болып, қайдан осының барлығын ойда жинап жүреді, қайдан оқып алады. Мысалға, енді қара, сен бұны алғаш рет естіп тұрсың ғой, е, Аружан? Әлде бұған дейін істеп көрпең солай? Жүшінді айтсам, естімедім. Кеше әлеметтік желіде отырған кезде көріп қалдында істеп көрмесек пе деген сияқты ой келді. Ал, енді дайын болды ма көрпең? Дайын болды. Ал, міне. Даршын қосылған кофе ішіп, сізде құрметті көрермен көріңіз, енді әрине де бүкіл сіздің ақшалы ақшасыз болуыңыз даршынға сайып қойып отыруға да болмайды ғой. Енді қара, асықпа, ұстайсың, ішінен... Симсала бейім деп айту керек, бір нәрсе айту керек. Даршын кофесін ішкен кезде маған ақша келеді деп үш рет айналдырасың. Осын барып ішесің. Ішінен айту керек, е? Ішінен айту керек. Қанша ақша керек екен айту, ішімнен айту керек, бәрі? Өз еркін енді, ол шексіз. Негізі даршынды біздер әр түрлі тәттілерге қосамыз, е? Осы алдыңғы аптада балжан тәтті пісірген кезде даршын қосты. Ол, яғни, әрбір кофе болсын, тамақ болсын, оған бір хош иіс сыйлайды. Сезілді ме? Сезіліп тұр, өте жақсы қатты сезіліп тұр. Шамал, көп салып жіберген сияқтысың. Надығы бірақ. Да, құрметті көрермен, қайырлы таң, енді хабар арнасын енді ғана қосып қалып жатсаңыз, тікелей эфирдеміз. Эфир тізгінде Аружан Ғали және Алмас Тоғай. Енді бүгін әр бейсенбі, даршын қосылған, яғни корица қосылған кофе ішсеңіз, ақшаңыз көп боладымыз. Әрине де ол ырым наным ғана. Иә, тек қана ақша емес, сонымен қатар жақсы жаңалықтарды естисіздер, сонымен қатар. Иә. Ал жақсы жаңалықты біз жақсылап тұрып бүгін екеуміз айтамыз. Әрине, дайынбыз ғой. Иә, құрметті көрермен, осы тәм таңғы ас дегеннен шығып тұр ғой біздің әріптесіміз, түріктердің десертін жеп, десертпен сөйлесейік деген мәтелдері бар екен. Шайға арналған тәттілер түрік асханасы үшін әрқашан маңызды және ерекше элемент. Анадолыдан келген дәл осы тақырып туралы Балжан әріптесіміздің материалына кезек берейік. Оян. Қайырлы таң, оянған жандар, біз дәл қазір Стамбул қаласындағы тәтті сататын дүкенге келдік. Мен сіздерді түрік тәттілермен таныстырғым келіп тұр. Менімен бірге болыңыз, кеттік. Тіл үйірер дәмі бар түрік тәттілері бірінен бір өтеді. Көздің жауын алатын түрлі түсті түркия десертінің аттары қатты ұқсайды. Күнефе десерті 1930 жылы Хатайда пайда болған. Түркиядағы ең дәмді десерттің бірі. Кез келген тамақтанатын орнынан табаласыз. Ал түрік баклавасы. Таяу шығыс, Балқан және оңтүстік Азия ас үйінде де өз орнын ойып тұрып алған танымал десерт. Оның алғашқы рецепті 11-ші ғасырда пайда болған. Балмұзда қосылған жаңғақ және фисташкалы танымал түрлері бар. Баклаваға ұқсас сүт нурия десерті де бар. 1980 жылдары шербет орнына сүт қосып жасағаннан аты осылай аталып кеткен. Рахат лукум. Нәзік дәмі бар танымал тіске басар. Жергілікті жұрт көңіл күйді көтеретін тәтті деп айтады. Түрік лукумын ыстық шаймен немесе кофемен бірге ұсынады.
Черчхела жипке байланған және табиғи шырынмен толтырылған жаңғақтардан тұратын десерт. Түркияда кең таралып кеткенмен отаны Грузия деседі. Тығыз қатылау келетін сан түрі бар тәтті. Түркияға сапар шексеңіз, сарқыт ретінде бұл түске басарларды саяхаттың соңғы күн алуға кеңес беремін. Жаңа дайындалған балдай тәтті десерттің дәмі мен жақындарыңызды қуантқанға не жетсін шіркін. Оян. Қайырлтан құрметті көрермен, біз арғыры жалғастырамыз. Енді мен Алмасқа сұрақ қойғым бұл тұр. Алмас, мен саған дайындаған бір сыйлығым бар. Бірақ оны алуың үшін мен саған сұрақ қоям, сен дұрыс жауап беруің керек. Түркияға жолдамай ма сыйлы? Жоқ. Бәйбет кісің бе? Сұлай. Жарайды. Google-дан қарамайдары. Ой, ой, сіздің сұрақтарыңыз. Орта жүздің ең соңғы ханы кім? Орта жүздің соңғы ханы? Иә. Уәли хан. Дұрыс. Енді жібек матаны алғаш өндірген елді білесің бе? Иә. Қытай. Жібек жолы деп. Жақсы. Енді үшінші сұрағым кішкене қиынырақ болады. Бір бұқа 5 литр сүт береді. Сонда 5 бұқа қанша? Болды, білемін оны. Бұқа сүт бермейді. Туф, Алмас, бәрін білесің сен, қызық емес. Негізі тағы да сұрақтарым бар. Сол үшін мен біздің операторларымызды қинасам кетеді. Мә, иә, осы бізде құрметті көрермен, біз эфирде 2 адам тұрғанымен эфирден тыс 50 адам жүріп тұр едік. Бізде түсіретін студияда тұратын 6 камера бар, операторлар деп. Жақсы интерактив болатын сияқты, мен қарап тұрайын. Онда мен бірінші Артур. Иә. Мен саған сұрақ қойсам. Артур. Артур, сұраққа дайынсың ба? Дайынсың ба? Ал жарайды ал. Көрейік Артурды. Бетің? Артур, жауап берші. Ең суық Астана. Сіз ойланғанша келесі операторға сұрақ. Жақсы. Артур Сасқов. Аға, сіз жауап бересіз бе? Жауап бересіз бе? Ең суық Астана. Ең суық Астана? Қате жауап. Аманжол аға, мен сізге келем ал. Ал. Сіз білетін шығарсыз, дайынсыз ғой? Дайын. Ең суық Астана. Ең суық Астана, Монголияның Астанасы Улан-Батыр деп ойлаймын. Оо, дұрыс, дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Жаңбыр жауған кезде кімнің шашы суланбайды? Жаңбыр жауған кезде? Жаңбыр жауған кезде кімнің шашы суланбайды? Шашы жоқ адамның шашы суланбайды деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Енді соңғы сұрақ, неменеден туған баланы кім деп атаймыз? Неменеден туған бала кім? Немере, шөбере, неменеден туған бала. Неменеден туған бала. Одан көріңіз, егер дұрыс таппасаңыз, біз сізден қолқа сұраймыз. Яғни, бізде домбырамыз бар студияда, бізге бір ән айтып бересіз. Неменеден туған бала. Жоқ, есіме түспеді оны. Білмейсіз, е? Білмедім оны есіме түспеді. Бұл бізде туа жат. Енді, біз кешегін айттық. Алмас, мен қазір домбыраны алайын. Аманжол аға бізге бір әуде жіберсін. Бәрекет, Аманжол мырза, ортаға келіңіз ендеше. Біздің операторымыз Оян таңғы хабарының хабар агенттігінің таспайгер операторы Аманжол мырза. Жалпы өзі әмбебап адам, өнерлі өте. Қандай шығарма орындайсыз айтыңыз? Енді көңілден болсын бір. Әп бәрекелді. Көңілді шығарма. Жаным сені көрген күнді, көңіліме күмбірлеген күйдіңді. Қарақат көз қалдым мұңды, сен ойлау мен бұздым талай ұйғымды. Түнде көрген түсімдегі, періштені тәңір өзай сыйғылды. Сұлулардың ішіндегі, балдай тәтті сүйгімді ғыз сүйгімді. Сылан қағып жүргеніңде сүйгімді. Сылан қағып күлгеніңде есігімді. Сымбаты да сәнай, билеп салған әні. Пай-пай бәрі-бәрі-бәрі-ай есігімді. Әп, бәрекелді. Табаша, Аманжол мұрза, көп алыс айтамыз. Рахмет, көп. Кез келген нәрсе дайын біздің операторымыз. Енді біле жүріңіз. Жаңа үшін сұрақ қандай еді? Неменеден туған бала жуа жат болады. Туа жат. А, Алмас. Ал, әдеше, мен домбырадарды деже. Жақсы, рахмет сізге өз жұмыс орныңызға. Домбыраң қайтарыңыз ойбе, біздің домбыра, біздің студияның домбырасы.
Бәрекелді, құрметті көрермен, бұл жерде ешқандай не жоқ, иә? Көп нәрсе теледидардан көрген кезде бір-бір жасанды сияқты көрінеді ғой. Бұл рас тосын жасалған нәрсе. Ендіше менен де саған бір тосын сұрақтар болсын. Иә? Алмас. Қай сөз әрдайым дұрыс естіледі? Ха, менің жауап беріме төлейсің ба? Дұрыс сөз әрдайым дұрыс естіледі. Ал жақсы, екінші сұрақ. Адамның қанша жұрты бар ал? Оны енді бәрі білетін шығар, үш жұрты бар. Өз жұрты, нағашы жұрты, және де қайын жұрты. Аха, жақсы, мақұл, енді соңғы сұрақ болсын, қатты қинамай қойын сен. Оянда қанша адам жұмыс істейді? Енді оянда сен айтып кеткендей кадр алдында тек қана екеуміз тұрсақ та, бірақ кадр сыртында барлығын қоса 50, қателеспесем 56 адам жұмыс істейді екен. 56 адам жұмыс істейді. Мен жаңада шамал айтқан екенмін, мен оны негізі андай бір сарында естілсінші деп айтқым келгені ғой, ұйқаспен. Эфирде екеуміз тұрғанмен кадрдан тыс 50 адам жүреді деп. 56 адам, құрметті көрермен, сіздердің әр күні, әр таңда, таңғы 7 мен 10-ның арасында әр көретін біздің сіздің сюжеттеріңіз, шақырылатын қонақтардың келуі, кетуі, жалпы ұйымдастырылуына жауапты 56 адам. Оның ішінде мен де барым деп, өзімді ерекшелігі де болды. Сұрағым бітті ме? Иә. Жақсы, құрметті көрермен, біз енді осындай сұрақтарды қоя тұра, сіздерге де бір үндеу ретінде ғой. Қызық сұрақты өзіңіз алдымен жауап біліп алыңыз да, әріптесіңізге немесе үйдегі жақын туыстарыңызға сонда қызық сұрақ қоя тұра, қолқа да салсаңыз болады. Иә, сосын Google-дан қараманы көріңіздер, міндетті түрде, өйткені әр апта сайын мүмкіндік болса, біздер осы айдарда түсіріп, өзімнің дайындаған қызықты сұрақтарымды қоямын. Бәрекелді. Ендіше біз жалғастырамыз, құрметті көрермен. Қызға 40 үйден тыйым деп қазақ салт-дәстүрінде тәрбиелік ұғым ұстанымды атайды, бірақ кейбір жағдайда қыздың қауіпсіздігі араласып жүрген ер азаматқа тікелей байланысты. Иә, толық танымайтын жігітпен ара қатынас құрып жүрсең, қандай жағдайға тап болуың мүмкін? Мысал ретінде әріптесіміз Ғалия эксперимент арқылы көрсетеді. Қыздарыңызды жаныңызға алып мұқият бақылаңыздар. Оян. Қызды қалай оңай ұйықтатуға болады? Дәл осы сұрақты мыңдаған ер азамат Google парақшасына қойған екен. Қулықпен қызды алдайтын ойы бар, жігітке ел жұрт қандай реакция береді? Бейтаныс қыздың қауіпсіздігін кім қорғайды? Тексерейік. Актер жігіт екеуміз мейрамханаға кіріп жайғастық. Әр адам өзінің ісімен айналысып отыр. Бірақ біз барынша назарды өзімізге аударуға тырысамыз. Бұл стақанға біздің актер жалған ұнтақ салады. Мен дәретханаға барып келейін, қазір келемін. Ешкімде, еш нәрсе де байқамады. Бірақ біз бұнымен қайтпаймыз. Екінші рет байқап көрелік. Дәл солай мен орнымнан тұрып кеткенімде актер жігіт ойлаған ісін жүзеге асырады. Қараңыз, бұл олқылықты байқаған жан бар. Әрі қарай ойнатып көрейік. Мүмкін бұл жігітті тоқтататын бір жан табылып қалар. Ұйқымда отырам. Алайда байқаса да немқұрайлы қарап отыр. Сондағы бар болғаны 3 секунд ішінде есінен таңған қызды тапа-тал түсте үйге алып кету оңай болғаны ма? Жарайды, бұл мейрамхананың бүгінгі қонақтары мұндай олқылыққа көз жұма қарайды екен. Ал келесі көздеген нүкте екінші мейрамханада қонақтар қандай реакция жасайды екен? Даяшы бірдеңе сездау шамасы. Суға не қостыңыз? Суға қант қоса ма? Кім суға қант қосып ішеді? Сіздің суыңызға қант қосып жіберді, бірақ оған күмәнім бар. Рахмет, что предупредили. Спасибо. Девушка, стойте, это вы зацепите. О, куда ему? Куда смотрите? Вы испугались, так сон негде. Оған енді сенімім жоғалт. Ал енді жастардың көңілін өзімізге аударуға бекіндік. Бір адам байқап қалған секілді, әрекетін бірге бақылайық. Там положил, он что-то положил. Ну там просто
Что? В уборной было... Ну, в уборной там закрылась кабинка. Там напитки ваши что-то подмешали. Все, рахмет, рахмет. Ой, маған жаңа айтты, ол қостым деп. Ана жаққа қараңыз, негізі бұл әлеуметтік эксперимент болған. Шынды айтсам, қобалжып тұрмын. Ондай реакция сіздерден күтпедім. Рахмет көп-көп. Қорқыныш болған жоқ па? Қазір барсам ол күші. Вообще, думали, типа, қазір, ну, чё делаешь, думали. Сейчас, типа, откачивать, как я не знаю. Сіз сияқты адамдар көбейе берсін. Көп-көп рахмет. Бұлай айтқанда, бір қыздың өмірін құтқарып қалыңыз. Бұндай есті тандыратын қоспалар әдетте сұйық күйінде көп кездеседі. Егер бір стақанын ішсеңіз, 3 секунд пен 20 минуттың ішінде әсер етеді. Сусыныңыз тым тәтті не газдалған күйде көрінсе, абайлаңыз. Оның ішінде артық қоспа болуы мүмкін. Қыз бала табиғатынан нәзік жандар, қайтсе де олардың ер азаматқа әлі жетпейді. Бастысы жігіттерге алданып қалмаңыздар. Кешірші. Салфеткамен сатып берем. Оян. Құрметті көрермен, қазір Оян жаңалықтарының реті келген екен сөз кезегін әріптесіміз Ахметке береміз. Қайырлы таң, Ахмет. Қайырлы таң, рахмет әріптестер. 37 мың евроны теңгеге шақса қанша болады? 37 мың евроны теңге. Білесің бе? Мұйымыздық қолы. Таң атпай, онда сұрақтар қиын ғой, Ахмет. Жайма? Жалпы еуроның курсын әдетте жаңалықтардан білесіздер, сондықтан жаңалықтарға назар аударыңыздар. Енді менің бұл сұрақты қойуым, сіздер ойланғанша мен өзім есептеп қойдым. Жалпы 37 мың еуро шамамен 18 миллион теңге ғой. Сен естірме, италиялық үй күйсіз көше кезіп жүрген кезбе лотариядан 37 мың еуро ұтып алған. Бірақ ол ұтысын ала алмапты, өйткені құжаты жоқ екен. Ол лотариядан жеңімпаз атанған 8 ұтыс иесінің бірі болған. Өзінің жеңіп тұрған қаражатын ала алмаған соң қапаланып сұхбат беріпті. Енді оған қайырымдылық қоры көмектесіп, дәл сол көлемде қаражат бермек. Жан Луиджи бұл ақшаға баспана сатып алуға ниетті. Бұл әрине әлемдегі қызықтар, ал біздің елімізде қандай жаңалықтар болып жатыр, оны қазір айтамын. Эфир тізгінінде Ақниет Балтанова. ...2024 жылы ұлттық қордан мемлекет бюджетіне 2 триллион теңге аударылады. Тиісті заң жобасы мәжілісте қабылданды. Құжат енді сенат қарауына жолданды. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыровтың айтуынша, кепілдендірілген трансферт көлемін анықтау үшін бюджеттік кодекстің жинақтау функциясының талаптары ескерілді. Ведомство басшысы сондай-ақ келер жылы қордың валюталық активтері 68 миллиард долларға дейін өсуі мүмкін деген болжамын айтты. Бұл қағидалар ұлттық қор қаражатының сақталуын қамтамасыз етуге және оның валюталық активтерін 2030 жылға қарай 100 миллиард долларына дейін жеткізуге ықпал етеді. Заң жобасында мұнайдың кесімді бағасы 2024 жылы барреліне 43.4 доллары, 25-26 жылдары барреліне 42-41.8 ақш доллар деңгейінде белгіленген. Осыны ескере отырып, ұлттық қордан кепілдендірілген трансфертің мөлшері 2023 жылы 2,2 триллион теңгеден 24-26 жылдары жыл сайын 2 триллион теңгеге дейін төмендеуімен айқындалды. Келер жылы Астананың әр ауданында жаңа әрі жылы 10 аялдама орнатылады. Ішінде жылу жүйесі бар павильондардың құны 10 миллион теңгеден басталады екен. Бюджеттен қаншама қаражат бөлініп тұрғызылған аялдамаларда үй күйі жоқ адамдар көп күнелтеді. Нәтижесінде мүңкіген иіс жайлайды. Лас павильондарға адамдар кіргісі келмейді. Сондай-ақ кейбір жабық аялдамалардың ішінде әлі жылу қосылмаған. Мәселен, Есіл ауданында осындай 15 нысан бар. Ал қалалық әкімдік өкілдері тексеру жұмыстары жүргізіледі. Айтты. Бұл мәселе елдің өзге өңірлерінде де өзекті. Мәселен, Өскемен, Павлодар қалаларындағы кейбір жылы аялдамалардан вандализмнің белгісін анық байқауға болады. За 2 месяца работы мы поменяли 5 дверей. Екі ай ішінде 5 есік ауыстырдық. Сорақысы сол, тең жартысы вандализм салдарынан істен шыққан. Тағы 7 есікке тапсырыс бердік. Әдетте кісі қарасы көп жүретін орталық аялдамалар мен шеткі аудандардағы павильондар ұдайы бұзылады.
Атыраудағы Сарайшық сапар орталығына келетін туристер көбейді. Қазақ хандығының астанасы болған тарихи қаланы көруге 5 ай ішінде елімізбен алыс жақын шетелден 20 мыңға жоқ турист келген. Сарайшық өлкетану музейінің негізі 1963 жылы қаланды. Мұстажаф Намазғалиев көне қаланың орнынан табылған жәдігерлерді жинақтап, бастапқыда мектептің ішінен шағын музей ашқан. Кейін ол 90 шаршы метр мұражайға көшті. Ал қазіргі орталықта ежелгі астананың тұтас бейнесін ашатын 9 зал бар. Туристерге қазақ, орыс, ағылшын және түрік тілінде ақпарат беріледі. Биыл бірнеше экспедиция жасалып, қаланың кіреберісіне қақпа салынды. Болашақта тағы қос қақпа салынып қоршалады. Мұнда зерттеу жұмыстары әлі де қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде қонақтар қабылдайтын жаңа бөлме табылған. Сондай-ақ сарайшықтан шығатын 3 керуен жолы анықталды. Музей қызметкерлерінің айтар жаңалығы әлі де көп. Үлкен ғимараттың 10 шақты бөлмесін аштық, оған дейін біз 9 бөлмесін ашып қойған болатынбыз. Жалпы саны 20-дан асып кетеді қазір осы бөлменің. Бұның ұзындығы 50 метрден асып тұр, ені 15 метрдің шамасында. Бірақ әлде шетіне әлі жеткен жоқпыз. Бұл әлде көлемі үлкеюі мүмкін. Ең бір биылғы табылған неміз мынау моншаның орны. Біріккен араб әмірліктерінің Рас-эль-Хайма қаласында мини-футболдан әуесқойлар арасындағы әлем біріншілігі өтіп жатыр. Екі жылда бір келетін дәстүрлі жарысқа Қазақстан құрамасы да қатысуға мүмкіндік алды. Ұлттық команданың негізін қарағандылық спортшылар құрайды. Қатарынан 3 жыл бойы ел біріншілігінде қарсылас шыдатпаған арқа жігіттері араб жеріндегі алғашқы кездесулерінде сәтті өткізді. Алдымен Гана құрамасын 7-0 есебімен тізе бүктірсе, артынша Үндістанның да тас талқанын шығарды. Есеп 16-0. Павел Таку шәкірттеріне тек алаң иелері ғана азуын көрсеткендей болды. Бірақ Қазақстан құрамасы бұл ойында да табандылық танытып, 2-1 есебімен жеңіске жетті. Енді плей-офф кезеңінде біздің жігіттер Мексикамен сайысады. Таяу шығыста тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жарысқа әлемнің 32 елінен командалар қатысып жатыр. Жарысты жоғары деңгейде өткізу үшін бар мүмкіндіктерді қарастырдық. Әлем чемпионаты басталмай тұрып, Қазақстан құрамасы осы жарыстың фавориті саналған. Өйткені бұған дейін сіздің елдің шағын футбол шеберлері көптеген халықаралық турнирлерде үздіктер қатарынан көрінген болатын. Қазір ойынды тамашаладым. Егер осы білгендерінен жаңылмаса, топ жаруда ғажап емес. Құрметті көрермен, қаржылық сауаттылық өміріңізді түбегейлі өзгертеді бәлкім. Сондықтан валюта бағамына мұқият назар салыңыз, бірақ доллары 470.109 теңге, 1 еуро құны 495.185 теңге, 1 қытай юані 64.123 теңге және 1 рубль бағамы 5.105 теңге. Бір сағаттан соң өзгеде ақпараттармен бөлісемін. Таң берекелі болсын, қадірменді көрермен, тікелей эфирдеміз. Бізде жаңалықтар легімен таныстыруды жалғастырайық. Қазақстанның өзге мемлекеттермен саяси достық қарым-қатынасы күн өткен сайын жанданып жатыр. Соның бір мысалы, Венгрияның премьер-министрі Виктор Орбан қазір Астана қаласында жүр. Оның бұл сапары екі ел арасындағы сауда экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық байланысын нығайту. Оған қоса ертең түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы мерейтойлық саммиті сапарымен Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған да Қазақстанда қонақ болмақ. Ал саммит Түркістан қаласында өтеді. Америка құрама штаттарының басшысы Джо Байден де елімізге аяқ басуы мүмкін. Мұндай болжамды ақштың елшісі Дэниел Розенблюм айтқан еді. Айта кетейік, тәуелсіздік алғалы 32 жыл ішінде ақштың бірде-бір президенті Қазақстанға келмеген. Ал кеше Франция президенті Эммануэль Макронның елімізде болғандығы жайлы бақ өкілдері шуласа айтты. Мемлекет басшысы Макрон мырзамен этноауыл ұлттық көрмесін аралап, асық атуды үйреткені жұртшылықты ерекше назарын аудартқан еді. Сол сәтке бізде бір көз жүгіртейік. Мәрекелді. Қонағымыз одан әрі халқымыздың бай мәдени мұрасымен танысып, ұлттық өнерімізбен де сусындады. Оған қоса екі ел президенті бастаған делегацияға балуандарымыз қазақ күресінің әдіс тәсілдерін, ал саятшылар мен құсбегілер тазы иттері мен қыран құстарын көрсетіп, аңшылық дәстүрі туралы әңгімелеп берді. Ал осы этноауыл көрмесіне дейін Франция президенті Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің резиденциясында салтанатты түрде күтіп алған еді. Ол жерде не айтылды, сол шараға куә болған әріптесіміз Ердана Ержанұлы келесі бейнематериалда өз айтып берсін. Оян.
Біз жауып жатқан қарма, жаңбарма деп ақордаға келе жатқанда премьер-министр Әлихан Смайлов мәртебелі қонақты өшайдан күтіп алып жатты. Аяқ асты ұлпа қарды боратып әкеткен астынаның ауарайы саясаткерлердің жылы шыраймен жымиысып амандасуына кедергі болмады. Ол кезде тексеріс пен ұзын сонар кезектен сірген бақ өкілдері резиденция ішіне кіріп жатты. Ғимаратқа тұңғыш рет кірген мен секілді біраз жұрт сән салтанаты жарасқан сәулет туындысын қызықтап жүр. Естелікке суретке де түсті. Ақорда ғой. Бұрыннан келіп үйреніп қалғандар түсірілімге қажетті техникаларын орналастырып, елден бұрын тиімді орындарды таңдап жатты. Сырттағы түсірілім тобы да қолайсыз ауа райына барынша қарсылық танытып, объективтерін тазалап әлек. Ал жылы жерде жүргенмен, уақыт барда франциялық әріптесімді сұхбатқа тарттым. Президент Макронның Қазақстанға сапарынан сіз не күтесіз? Үміт артарлық біраз дүние бар. Мысалы, президент Макрон ынтымақтастықты қалай берекете түскісі келетінін, қалай түсіндіріп беретінін қызық болып тұр. Осы жайлы диалог аз бізде. Қазақстанның өңірдегі маңызды рөлін ескерсек, екі елдің қарым-қатынасы жиірек талқыланып тұру керек сияқты. Біздің тарап осыған көбірек мән берсе деймін. Сарапшылар Қазақстан мен Франция арасындағы қарым-қатынас мұнай, газ бен уранға негізделген деп жатады. Бұдан бөлек екі елдің арасындағы ынтымақтастықты қай салада одан әрі өрбітуге болады. Білім беру саласы. Мен Қазақстанға алғаш рет келіп тұрмын. Және мен аңғарған дүние сіздің елде де француз тілі мен мәдениетіне қызығушылық танытып, оны үйреніп жүрген жастар бар екен. Осы салада бірге атқарар жұмыс көп сияқты. Білім мен ғылымда серіктес болу, әрқашан қос тарап үшін ұтымды деп, кісі қарасы қалыңдай бастаған салтанатты шара өтетін орынға бет тұрдық. Президент Тоқаев франциялық әріптесін салтанатты түрде қарсы алу рәсімін министрлер, депутаттар мен өзгеде басқарушы лауазымдағы мамандармен таныстырудан бастады. Көпшіліктің назары ең соңынан қол алысқан Айгүл Құспанда болды. Макронның қызығушылығын тудырған не әңгімеде артынан сұрағанда мәжіліс депутаты өзін өзі француз тілінде таныстыруын себептеп көрсетті. Мына кадрларда өздеріңіз байқап тұрғандай, Қазақстан президенті депутаттың французшасы мықты екенін атап өткен. Сөйтсек, Айгүл ханым Ақорданың бүгінгі мейманы білім алған Франция ұлттық әкімшілік мектебінің түлегі екен. Протоколға сай қос тараптың шенеуніктерімен амандасып алған соң, президент пәрменімен екі елдің мемлекеттік гимндер ойналды. Одан соң жиын екінші қабаттағы ресми келіссөздермен жалғасты. Мемлекет басшысы екі елдің арасындағы мәдени байланыстардың маңызына да кеңінен тоқталды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, тарихымызда екі елге ортақ деректер аз емес. Халқымыздың бір туар перзенті Абай француздың атақты ақыны Ла Фонтеннің мысалдарын қазақ тіліне аударған. Алаш қайраткерлерінің көбі француз тілін жетік меңгеріп, француз елінің жоғары мәдениеті мен саяси тәжірибесін зерттеген. Қазақтың белгілі әншісі Әміре Париж сахнасында ән шырқап талайды тамсандырған. Күш атасы Қажымұқан Францияның астанасында өнер көрсетіп, көрерменді таң қалдырғаны баршаға белгілі. Біз мәдени-гуманитарлық саладағы ынтымақтастықтың маңызын ескеріп, білім және ғылым саласындағы жобаларды қолға алуға ерекше көңіл бөлдік. Бетпе-бет кездесулер аясында президент Макрон Қасым Жомарт Кемелұлына жылы лебізін білдіріп, екі ел достығының нығая түсетіндігіне зор үмітінің барын айтты. Президент мырза, шақыруыңыз үшін алғысым зор. Сізбен жүздесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Халықаралық маңызы бар тақырыптарда сөз қозғап, аумақтық тұтастық, егемендік секілді ұғымдар бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысын берік ұстанатынымызды тілге тиек еткім келеді. Және осы күннің аясында біршама келісімдерге қол қойып, экономикалық және стратегиялық байланысымызды нығайта түсетінімізге сенім білдіремін. Түсірілімнің басында франциялық әріптесім Виктория айтқан білім беру саласында да жақсы жаңалықтың барын білдік. Ұтымды келісімдердің арасында 2024 жылы жұмысын бастайтын қазақ-француз
университетінің ашылатынында естедік. Макронның жастарға көңіл бөлуін Мақсұт Нәрікбаев университеті студенттерімен болған ашық форматтағы 55 минуттық дискуссияда айқын көрсетті. Бұнысымен француз президенті болашақ жастардың қолында екеніне мән бергісі келгендей. Оян. Айта өте, құрметті көрермен, Франция президенті Эммануэль Макрон кешегі Қазақстандағы сапарынан кейін Қазақстан мемлекет басшысының шарап салуымен Өзбекстан еліне аттанды. Ондағы сапарынан алдағы уақытта өздеріңізді хабардар етеріміз. Одан бөлек, құрметті көрермен, біз қазір жарнамалық үзілістен кейін тікелей эфирде тауық етінен жасалған шұжық дайындаймыз. Қойын дәптерлеріңізді дайындаңыздар да хабарда болыңыздар. Оян. Уәдет келімдей, құрметті көрермен, тікелей эфирде аспаз Туйғынай Әділбекова ханымның көмегімен қазір біз тауық етінен шұжық дайындаймыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Енді бастасақ, тауық етінен шұжық қалай жасалады, не істейміз? Біз ең бірінші бүгін қандай таңғасы дайындайтынымызды түсіндіріп өте кетейін. Біз бүгін ағылшын таңғасын дайындаймыз. Ол үшін бізге шұжық қажет болады. Тауықтың етінен табиғи ішекпен қазір шұжық дайындап көрсететін боламыз көрермен. Бұл таңғас біздің алмасының сүйікті таңғасы, сол үшін бастайық. Шұжық атаулының бәрін жақсы көрермен. Негізі білуімше, осы тауық етіне жасалған шұжық, ол еттен жасалған қарағанда жеңіл, иә? Жеңіл, әлі тез сіңімді болады. Бұл дәрумені бар, пайдалы. Дәрумендерге өте бай, және ағзаға тез сіңеді, тез қорытылады. Мен сұйық көмектесіп дайындай берейін, иә? Иә, қияр мен... Естеміз бірінші. Мен әзірге шұжықты дайындай берем, сіз қиярды солай қиғашынан кесесіз, помидорды да солай қиғашынан кесесіз. Ал енді мен тауықтың етіне тұз, бұрыш және осындай ұнтақталған тәтті паприканы салып, жақсылап араластырып аламыз. Мынау қияр мен қызанақта салат жапырағы да сол шұжықтың ішіне кете ме? Жоқ, шұжықтың ішіне емес. Біз қазір таңғасқа арнайы әдемілейміз ғой, алмас. Әдемілейміз, әрлейміз. Жарайды, таңдай ғой. Мен де анам ас үйде тұрып тағам дайындаған кезде мен ананы сұрап, мынаны сұрап тұрайын. Кім баршы, мен дайын болған кезде шақырамын деп. Неде ашытпай деп, иә, иә. Аяқ астына байлама баршыны шақыр деп өзі беретін еді ғой. Сосын мен де жай ғана сізден сұранатын бір ақ нәрсем бар. Әр іс қимылды, әр ингредиентті түсіндіріп айтып отырсаңыз, біздің әпкелеріміз тауықтың төс еті, бұл арнайы біз ет тартқыштан тартып алып келдік. Тұз, бұрыш, паприканы салдық, міне жақсылап араластырып аламыз. Тауықтың етінен жасалған шұжық, бұл өте тез, оңай дайындалады, сондықтан ас үй ханшайымдарына аса қатты қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Міне біз тұзымызды, паприкамызды араластырып алдық. Біздегі ең маңызды нәрсе бұл табиғи ішек. Көбісі жасанды ішектермен жасап жатады. Міне менде табиғи қойдың ішегі, бұл арнайы стерилденген. Қазір осыған біз тауықтың көзін саламыз. Бұл қойдың аш ішегі. Аш ішегі. Иә. Бұл кішкентай ішекке біз қалай сыйғызамыз? Бізде арнайы осындай шприц бар, осы шприц арқылы сыйғызамыз. Енді көрермендер кішкене түсінеді деп ойлаймын, өйткені мынау ішекке қолғаппен ыңғайсыз, сондықтан мен кешірім сұрап тұрып, қолыммен қазір жасайтын боламыз. Иә. Қазақи. Өйткені көп негізі оқырмандар біле бермейді жаңа мынау перчатканың қаншалықты зиянды екенін. Негізі таңғы астың пайда жайын айтып кетсек, біз енді ерте тұрып жұмысқа асығамыз, мектепке асығамыз, таңғы ас ішпей кетеміз, иә. Ыстық су немесе кофе ішіп жібереміз. Бірақ негізі таңғы асты ішу негізі әрине таңғы асты өте жеңіл, майсыз тағамдарды аздап тұтынған ол пайдалы, өйткені тек қана кофе білесіз ағзаға өте зиян болады. Сондықтан таңғы ас ол міндетті түрде кішкентай ғана көлемде болса да жеп тұру керек. Таңғы асың шұжық болса, нұрдың үстіне нұр. Бұл шұжық өте жеңіл, тез сіңімді, сондықтан асқазанға ауыр болмайды. Асқазанға ауыр болмайды. Бұл құрылғы қалай аталады? Бұл арнайы шприц, осылай шұжықтарды жасауға қолданылады. Енді бұл кішкентайы, біз қолмен жасайтын шұжықтарға осыны қолданатын боламыз. Қан тамырға негізі беретін болсаң. Жоқ, мен шынымды айтайын, мен негізі осы шұжықты асханада немесе әртүрлі мейрамханаларда көрем. Қалай дайындалады деген сұрақ туындады менде. Бүгін
Маған қызық болып тұр. Мен білмейді, осыған дейін білген жоқ ұшын дайдысам. Шектің нәзіктігін ай деймін. Е, нау шегіміздің бір ұшын жақсылап байла баламыз. Маңыз. Етіміз. Нау өте нәзік шек, ақырын абайлап істеу керек. Анда үфтеу жүрге болмай ма? Жоқ, міне ол ұжы. Міне көріп тұрғанда Негіз бар ғой, аспаздар ғой енді, бокслердің тәжірибесі бар, ебі көп. Біз мен мысалы қазан қолға алсам, ұстаған дейтті жұрт жүрді. Жұртып па? Ап, бәрі келді. Шприсімізді бұрап отырып, ақырындап шегіміз. Ааа, міне, көрдіңіз ба? Өте тығыз қылып салуға болмайды, шегіміз жұртылып кетуі мүмкін. Сондықтан осылай жылжытып отырамыз шекті. Шекті алға қарай жылжытып отырамыз. Алға қарай, міне, қолмен жылжытып отырамыз. Бәрекелді. Барбекюге арналған нелер осылай жасалады екен? Дәл осылай жасалады. Негізі білімше, бұл қабыршағының бірнеше түрі бар, иә? Бірнеше түрі бар. Бізде бұл шек Қазақстанда өндірілмейді. Ираннан келеді экспортпен. Қойыңыз? Иә. Ал былай адам сонда өзі былай қойдың шегін осылай жасайды. Қойдың шегінен жасауға болады, бірақ стерилденген шек ол басқаша болады. Ал онда үй жағдайында қандай, қалай жасауға кеңес бересіз? Үй жағдайында егер қойдың шегімен жасайтын болса, оны ең алдымен ұзақ уақытқа жақсылап жуып, тұз суға немесе тұздың ішіне сақтау керек, салып қою. Ұзақ уақыт деген қанша уақыт, қанша күн бе? Ол айлап, жылдап сақталып тұра береді. Тұзда. Кемі қанша болу керек? 2 тәулік, 3 тәулік? 2 тәулік, 3 тәулік. Тұз суда немесе тұздың өзінде сақтау керек. Астық шегі қойдың. Жалпы тұзда сақталған өте жақсы. Масал. Ұстап көрсем болады? Иә, әрине. Ұстап көрсем болады? Пах, аймай! Міне, өте жұмсақ, қатты тығыз салуға болмайды. Қазір біз бұны пісірген кезде жарылып кетуі мүмкін. Сондықтан өте абайлап шекпен жұмсақ. Ауада кіріп кетпеу керек, иә? Ауа, ол қорқынышты емес, инемен ауаны тесіп жере бересіздер. А, тесуге болмайды? Жыртылып қалады? Жоқ, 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 болады. Инемен болады, иә? Біз сияқты инемен тесіп ең жеңішкесімен алып. Осындай. Енді қазір мына тұстарды алып тастайық. Иә, артығы тұстарды. Ол су бізге қажет болады. Мына жерге қойын, ал біздің көрермендерімізге көрінсін. Айтайын деген, негізі шұжық пен қазының айырмашылығын көбі білмейді, иә? Қарайтты, мысалы бізде деген қазы үлкен көлемді болып келеді. Ал Өскеменде қазылар осы шұжықтардың көлеміндей. Өзің көрген. Әр жердің жаңағы жасау техникасы, әртүрлі ғой жасау техникасы. Шұжық пен жалпы қазы айырмашылығын неде айтып кетсек? Қазы деген ол кәдімгі арнайы өзінің жаңағы қабырғаның етінен қазыдан арналып жасалады. Енді біздің оңтүстікте кәдімгі кесегеттермен шұжық деген ол кәдімгі ұсақтап турап еттің барлығын солай шекке салып жасайтын болады. Оны бізде шұжық дейді, ал қазы деген ол кесегетпен арнайы қабырғаның етімен жасалады. Міне. Міне, сіздің шұжығыңыз дайын, қызметі көрермен. Томи Джерридегі нелер болды, мультик-мультиктегі шұжықтар. Енді осыны қайнатып алмайсыз, тек қана жақсылап қайнап тұрған суды бір ыдысқа құйып аласыз да, бір 5 минутқа салып қоясыз, содан кейін баяу отта қызып тұрған майға ақырындап қуырып аласыз. Онда біз қазір сала берейік. Қанша минут тұру керек дедіңіз, кешіріңіз? Бір 5 минут. 5 минут. Бәрекелді, онда нағыз қазір бізде жаным уақытта келіп тұрғаннан кейін, 5 минуттан кейін салып табада қуырамыз, иә, дұрыс қой? Иә, қуырамыз. Құрметті көрермен, сондықтан алыстамаңыздар. Оян. Құрметті көрермен, біз әрі қарай жалғастырамыз. Біз дәл қазір Тұйғынай ханыммен бірге тауық етінен шұжық дайындаймыз және таңғы ас. Енді жалғастырсақ, біздің 5 минут уақытымыз бітті. Иә. Міне, қайнаған суда салып, жартылай пісіріп алдық, енді баяу отта шұжығымызды қызартып, әдемілеп пісіріп алатын боламыз. Маған нені қосып берсеңіз? Қосылып тұр, баяу. Ал енді бісміллә деп бастайық. Жаңа ғана қосылып қалған көрермен болса айта өтейік, біз қазір аспаз Тұйғынай Әділбекова ханымның көмегімен қойдың ас шегіне тауық етінен шұжық жасап жатырмыз. Оған паприка салынады. Паприка, тұз, қара бұрыш, мен жаңа айтуға ұмытып кеттім. Кептірілген сарымсақ. Чеснок дейміз ғой, бір жақты сарымсақ. Ұстағаныңыз дұрыс болыпты оны бүгін. Негізі кейбіреулер ұнатпай жатады сарымсақты.
аса қатты маңызды емес, дегенмен сарымсақтың дәмді болады. Негізі піскен біз қалай түсінеміз, ол қандай не болу керек? Тауықтың еті тез піседі, қазір жақсылап екі жағын қызартып аламыз. Міне көріп тұрсыз, ол жоқ піскені сізге байқалып тұр. Бұл ұзақ... Бірнеше 10 секунд, 20 секунд үшін пісу... Бір 2 минуттың ішінде ме? Иә, ұзақ мен 5 минут. Отыңызға да байланысты шығар табаның астында. Аса қатты отты көп күшейтуге болмайды, мынау ішек жарылып кетеді, жабысып қалады. Енді біз ішегіміздің жанына біздің таңғы асқа әзірлейтін жұмыртқамыз жарып қоса берсек болады. Бәрекелді. Шұжықпен бірге жұмыртқамыз да пісіп дайын болып шығады. Дайын. Кәдімгі ресторандағы мен тұр ғой. Ресторанский завтрак болады. Қиярды қоя берейін бе әлде? Иә, қиярды әрлеп қоя берсеңіз болады. Алмас, бәрі сен үшін. Кофе дайындадым, таңғы ас дайындадым. Бұны сенің күнің. Айттым ғой, банадай корица салған кофені ішсең, сенің күнің болады. Құдай. Деген еркелету мынау. Даршын ғой. Мен шынды айтсам, әдемі болып жатыр ма? Жоқ ақын, күшті. Нанды не істейміз? Нанды қазір. Жейтін шығармыз? Салат жапырағын қоямыз ортасына, пісіп шыққан жұмыртқамызды салып, қиярымыз саламыз, помидорымыз салып, әдемілеп таңғы ас береміз сіздерге. Бәрекелді. Жұмыртқа тауығында, ой, жұмыртқа тауығында деп, бұл тауығы жұмыртқасында. Қатты қуырмай немен? Не, бая отта, шұжығымыз әдемілеп қуырылып жатыр. Қазір бір 2-3 минут тұрса аламыз. Иісі керемет. Сіздерде үйде дайындап көріңіздер. Өте тез дайындалып, және бірақ жемілісі мұнда. Айтып кеттіңіз ғой енді, кәдімгідей біздің өзіміздің қойдың ішектерінен дайындағымыз келсек, ұзақ күтеміз деп. Енді... Бұл ішекті біз алдырта аламыз ба? Әрине алдырта аласыздар. Тапсырыспен алдыртуға болады ішекті. Тапсырыс беру үшін 8775-ті өзінің нөмірін айтып кетсе, Тұрғынай ханым. Не ол, маған қызығы білесіз бене, мынау шприц, мысалға, әрбір үйде бола бермейді ол шприцтің орнында? Бұл шприц деген қол жетімді кез келген жаңағы... Ұдыс сататын дүкендерде сатылады. Арнайы барғанда сұрайсыздар, шұжыққа арналған шприц сесеңіздер. Жоқ аңында, ұдыс аяқ сататын дүкен кіріп кеп, шприц бар ма деп, тұрсы сүндіре амасаң. Шприц қандай шприц? Медициналық. Кешіріңіздер. Дайын болған сияқты, е? Я, шұжығымыз дайын бола берсін, біз жұмыртқамызды, нанымызды әрлеп алайық. Салат жапырағы да өте денсаулыққа пайдалы. Иә. Құрметті көрермен, рецепт оп-оңай. Иә. Бір 10 минуттың ішінде ғана біз қазір, дәл қазір өздеріңіз көрсіздер, тікелей минут эфирде 10 минуттың ішінде таңғы ас. 10 минуттың ішінде сіздер шұжық дайындап қазір тағы тұрап беріңізге. Пайдалы таңғы ас. Біздің қазір оператор режиссерларымыз сұрап жатыр, бұл таңғы ас бізге ме, бізге алып келіңдер, біз жейміз деп. Мұнан тағы салып жүрсек. Ал. Мен үшін еді ғой, жаңағына не үшін операторларымен режиссерлерге беретін оқылым? Бөлеміз ғой. Кісі оқып тұрсам да жерде маған дайындап жатыр. Бөлей жегенше бөлей жегенше. Бәріне жеткізіміз, бәріне жеткізіміз. Міне шұ Таңғы ас тәңірден дейді құрмет көрермен, жаңа рецепт сіздерге, мұны. Кейбіреулер жаңағы ойлайды, нанның жасалу жолы қиын, жасағанша дүкеннен сатып алған дұрыс. Солай оңай емес. Негізі аса қатты қиындық тудырған жоқ, өздеріңіз көріп отырсыздар. Дүкендегі көп жұқтар олар табиғи емес қабықшадан жасалады ғой. Білмейсіз ғой. Ол мәселе қабықшада емес, оның қандай еттен жасалғаны да. Жарты фабрикаттық нелерден жасалатындары бар ғой. Дайын. Салайық. Міне, қымбатты оқырман көрермен. Оқырман деп айтып үйреніп қалғанбыз. Біздің ағылшын таңғы асымыз дайын болды. Ағылшын таңғы асы.
таңғы астарыңыз дәмді болсын, құрметті көрермен. Сіздердің назарларыңызда ағылшын таңғы асы. Енді мен енді тікелей эфирде тұрып, эфир эстетикасын бұзбай қойын. Мен тамақ жеген кезде андай шашыратып, басқаша жейтін нем бар десе. Иә, Тигнай ханым, сізге көп-көп рахмет келгеніңізге, бізге осындай шұжықтың дайындау барысын көрсеткеніңізге. Ал енді құрметті көрермен, дәл қазір бізде кеше конькимен жүгіруден жасөспірімдердің ерлер арасында Астана қаласының чемпионаты басталды. Бұл жарыста қаламыздың кіл мықты деген жас сырғанаушылары өнер көрсетті. Мұз айдына шыққан болашақ олимпиада чемпиондарының шеберлігін назарларыңызға ұсынамыз. Бейне материалға әзер салыңыздар. Оян. Конькимен жүгіруден жас өспірімдер арасында Астана қаласының ашық чемпионаты басталды. Бұл жарыста қатысушылар республикалық турнирге жолдама алу үшін таласпақ. Олай болса, кім епті, кім жүйрік, бірге көрейік. Ең алғаш рет сен қай жасында конькимен мұз айдынына тұрың? Есіңде ме сол? 5 жасымда. 5 жасында. Қазір сен қаншадасың? 9-да. 9-да. Сен ата-анаң өздері сені қинап алып келді ме бұл спортқа? Жоқ, мен өзім айттым. 5 жасында конькиге барам деп өзің айттың ба? Жоқ, мен массовый катанияға жүрге барып жүрдім 5 жаста. 8 жасымда жүрге келдім конькобежныйға. Неге таңдадың бұл спортты? Ода қатты жүгіресің. Всегда енді бәрін тез боласың. Спортқа балаңызды беру қаншалықты қымбат? Қаражат көп кете ме? Жоқ. Тегін. Тегін. Жоқ, конькиін сатып аласыз, киімі? Бәрі тегін, иә. Сол жақсы. Негізгі бүгінгі жарыс ол біздің спорт мектебінің арасындағы балдардың сайыс. Ол алдындағы айда Қазақстан Республикасының чемпионатына іріктеу жарыс болып саналады. Осы жарысқа бірінші орындарға жүлде болған балдар қатысады. Сол жарыстың нәтижесінде жалпы қатысушылардың саны 100-ге жуық. Конькимен жүгіру спорты несімен ұнайды? Неге таңдадың бұл спорт? Өйткені көп жүгіреміз. Сосын қызықты спорт. Ал саған? Спринт, сосын жүнесім олимпийский спорту. Сосын и сосын достарымен шебелесесін. Кімге жанкүйерсіз? Татьяна Ивановна деген тренер бар. Сол кісіге прям... Өзіңіздің балаңызға шы? Конечно, первую очередь. Хасенова Малика менің қызым. Біз сентябрьден бастап қатысып жатырмыз осы. Бірінші енді қызым, сосын тренер. Жақсы келеді біздің... Ой, кешіріңіз. Адоша, мама здесь сидит на трибунах. Өзің қалай ойлайсың, бүгінгі жарыста нешінші орынға қол жеткізесің? Бірінші. Бірінші орын алсаң, саған ата-анаң, мама-папаң қандай сыйлық береді? Оны білмеймін. Өзің не қалайсың? Машина. Да. Қандай? Гелик. Оян. Я, құрметті көрермен, біз әрі-әрі жалғастырамыз. Түркістан облысында Әлен мен Құрмет есімді ағайынды екі оқушы суға батып бара жатқан 78 жастағы зейнеткерді құтқарып қалды. Екі жасөспірім көмектескен әжей мұғалім болып шықты. Оның аяғы тайып, кенет суға құлаған екен. Ағыстың қатты болғанына қарамастан, егде елді судан аман алып шығып, жедел жәрдем келгенше алғашқы көмек көрсеткен үлкен жүректі оқушылар ерліктер үшін марапатталған.
дәл қазір сол қос батырдың бірі 10-шы сынып оқушысы Әлен Мейірбекпен тікелей бейне байланыс арқылы тілдессек дейміз. Әлен, қайырлы таң. Қайырлы таң. Біз ең алдымен сенің осында ерлік жасағанды мақтан етеміз. Және де сұрағымыз келетіні адам құтқарарда, түсінеміз, эмоция бар, бірақ өзіңнің өмірің үшін уайымдамадың ба, қорқпадың ба? Жоқ, мен қорқпадым, мен қорқпадым. Ойында бірінші не болды? Мен ойымда, бар ойым апаны тірі алып қалу. Құтқарып қалу. Қалай байқап қалдыңдар? Өз шаруалармен кетіп бара жатқан жерден айқай салды ма апай, әлде қалай болды? Жоқ, менің ағам машинаның жағасында телефон сөйлесіп отырған кезде апаның ақ беретін көреді де, бірақ оның басында апа адам екеніне құтамайды. Бір басқа бір зат екен деп ойлайды да. Одан кейін анықтап қарайды, сосын адам. Одан кейін мені шақырады ағам. Мен ағаммен бірге лесе жүгіремін де, машинаның үлкен көпіріне барамын. Одан кейін ағам астында кідіріп қап кетеді, ал мен үстінен өтіп, апаны көріп, тірі екенін көріп, суға секірдім. Одан кейін соның ағам көпірді айналып келіп, ағам екеміз жағаға шығарып, алғаш көмек көрсеттік. Иә, білімші алғаш көмекті өздерің көрсеттіңдер, осыған дейін біреу үйретті ме сендерге? Әлде өздерің білдіңдер ме, оқып алдыңдар ма? Жоқ, ешкім үйреткен жоқ. Ол жерде судың тереңдігі қандай жалпы, мен соны білгім келеді. Ол жерде жалғыз терең жері бар. 2,5 метр, 3 метр. Әрекелді, енді осында ерліктерің үшін марапаттады дейді. Қандай марапат алдыңдар? Құпия болмас әрине. Біз әлі марапат алған жоқпыз, бірақ алғыс хат берді. Жақсы, жақсы. Әлен, біз... Сендердің осында елік жасағандарыңды бүкіл қазақ еліне айтып, сендердің мен мақтанатындарымызды, нағыз батыр екендеріңді, ержүрек қазақ жігіттер екендеріңді айтқымыз келді. Күн сәтті болсын дейміз, алғыс білдіреміз байланысқа шыққаныңа. Рахмет. Ал, құрметті көрермен, мінекей көрдер бастар, өзіміздің 10-шы сынып оқушысы суға кетіп бара жатқан апайым, 16-17 жастағы жігіттер, ағасы екеуі содан аман алып қалды. Ал біз эфирімізді жалғастырамыз. Құрметті көрермен, көбіне біздің дүние танымымызға жат қазақ тілінің табиғатына келмейтін өзге тілден енген тікелей аудармаларды сөз арасында қолданып қалатынымыз бар. Әйтсе де, жаңылмайтын, жақ сөрінбейтін тұяқ болмайды дейді. Таза әрі сауатты сөйлеуге, машықтануға әрқаша мүмкіндік бар. Дәл қазір әртесіміз Азиза Насимолланың калька сөздер топтамасына назарларыңызға ұсынамыз. Оян. Сәлем, сәлем! Эфирде тіліңді біл Айдар және мен қазақтың қарапайым сарғызы Азиза Насимолла. Бүгін біз сіздермен калька сөздерді қарастырмақшымыз. Мысалға көшелік. Бірінші калька сөз. Саған 18 бар ма дейміз. Жасқа байланысты жағдайға қарай осылай сұрап жатады. Себе ес 18. Орыс тілінен тура бұрыс аударма. Және бұл өте қате сөз. Өзіміз жи қолдан жүрген бұрыс сөздердің бірі. Бәленшеге 80 жас, университетке 100 жыл сияқты қателердің бірі. Мұның дұрысы не болмақ? Бәленшес, сен 18-ге толғансың ба? Толық әрі дұрыс нұсқасың. Екінші, фильм талқылауы бұрыс. Обсуждение фильма орыс тілінен тура аударма. Баяғы родительный және винительный падеж. Дұрысы фильмді талқылау. Мысал келтірейік. Кинотеатрдан кейін достарымызбен фильм талқылауға уақыт бөлдік. Біздің келесі мысал. Маған ыстық, маған суық. Қате. Міне холодны, міне жаркыдан орыс тілінен тура аударма. Жылы киінсең ыстық, жұқа киінсең суық. Бұл да сол қателіктің жалғасы болмақ. Дұрысы, ыстықтадым, тоңдым. Ыстықтап тұрмын, тоңып тұрмын. Ыстықтап кеттім, тоңып кеттім. Дұрысы, немесе қалын киінсең ыстықтайсың, жұқа киінсең тоңасың. Жөні осы. Төртінші мысалымыз. Еске салайық.
бұрыс. Напомним, тура аударман. Дұрысы, естеріңізге сала кетейік. Естеріңізге сала кетсек. Мысалы, естеріңізге сала кетсек, қадірменді көрімен, біз қазір тілімізде жиі кездесетін қолданыстағы қате сөздерді талқылап отырмыз. Бесінші мысалымыз, жеткізу қызметіне байланысты. Мына сыйлықты Қазақстан бойынша жеткіземіз деп жатады. Бұл әрине қате сөз. Доставка по Казахстану орыс тілінен тура аударма. Мынадай қораптарды сыйлықтардың Қазақстан аумағында тегін жеткіземіз. Көбіне көп марапатты жеңген дейміз. Бұл қате. Дұрысы, марапатты алған, марапатты иеленген адамдардың бір бөлігі. Қате. Бөлік тек тұтас нәрседе болады. Мысалы, бұл марапатты иеленген адамдардың бірнешеуі дейміз. Көзін тайдырып, алып кетті. Бұл қате сөз болмақ. Көзін тайдырып, әкетті. Дұрысы, өмірден мысал келтірсек, өз қылығына ұялып, екі беті қызара түсіп, көзін тайдырып әкетті. Көзімізге қандай адамды қарай алады? Әрине, қазақша сауатты қатесіз сөйлей алатын сенімді адам ғана. Өз өзіне және өз сөзіне сенімді адамдардың қатарынан болыңыз. Қадірменді көрермен, көзге тіке қарап, қазақша сауатты сөйлеңіз. Оян. Алмас, көзге тіке қарап, қазақша сауатты сөйлеу керек. Көзіме қара, көзіме қара. Апайлар көзіне. Рас, құрметті көрермен, рас, әзілде бар, шындығы да бар, біз өткені сөйлесіп тұрған кезде көп нәрсені өзіміз байқамаймыз, соншалықты еніп кеткені, әйтсе де өзіміздің қазақ тіліндегі грамматикалық сөздік қор былай-далай жетеді. Ойды жеткізуге, мінекей, соған дәлел Әзиза Насимолланың материалы. Ал біз жалғастырамыз, құрметті көрермен, осыған дейін Қазақстанда әйелдердің саны ерлерден әлдеқайда басым болып келген еді. Соңғы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, бұл үрдіс әлі де бұзылған жоқ. Қазіргі санақ бойынша елімізде 1000 әйелге 946 ерден келеді екен. Бұл ретте ер азаматтардың нәзік жандыларға қарағанда тек екі өңірде, яғни Қызылорда және Түркістан облыстарында көп. Онда 1000 әйелге сәйкесінше 1006 және де 1027 ер адамнан келеді екен. Негізі әйел адамдардың саны ер азаматтардан көп болуы кейбір мемлекеттердің мысалына қарайтын болса қалыпты жағдай. Бірақ әлем халқының негізінде алсақ, дүние жүзінде ер адамдар әйелдерге қарағанда 65,5 миллионға көп екен. Иә, Алмас, білімше, Қытайда бізде әйелдер саны көп болса, Қытайда ерлер саны әйелдерге қарағанда көп екен. Өйткені оларда тек қана бір балдан ғана тууға рұқсат беріледі ғой енді. Олар арна есептеп, күнін, жылын, айын барын есептеп, ол баланы дүниеге алып келуді көздейді екен. Бізге де сол нәрсе келіп жатқан сияқты, өйткені қазір Инстаграмда бір қандай да бір постты қарап отырсаң, астына комментарийлерді жазылып тұрады ғой. Баланы есептеу, бала жынысын анықтау дейді, неше түрлі нәрселер. Солай жүріп те олар яғни есептейтін болған ғой. Бір жігіттің басына 8 қыздан келеді деген нәрсе сонда қазір ол статистика ескіріп кетті тұр ғой. Бұрын сонда біз өзімізше студент кезде жүретін едік, жігіттер мойымаңдар. Бір жігіттің басына табылады деген. Мінекей, құрметті көрермен, осылай өзгеріп жатыр екен қазіргі статистика. Таң берекелі болсын, қадірменді көрермен, тікелей эфирдеміз. Мен Алмастан қызық дерек айдарын баста жібергім келіп тұр. Біздің құрметті көрермен әдетіміз бар ғой. Әлденені сұраған кезде солай ғой, окей ма деген кезде иә дейміз ғой. Былай, оң қолмен көрсетіп жатамыз. Ал кей еуропалық мемлекеттерде былай дәретхана қай жерде деп сұрайды екен. Өйткені WC. Осылай. Былай сұрайды екенде, жаңа қай жерде деп, яғни бит көрсетеді екенде, баспен деп көрсете салады, ұял бетінде. Дәретхана қайда деп айқалап сұрауға ұялады ғой көп жерде. Бит екенде қайда деп сұрайды, сонда бір қонақ үй болсын, мейрамхана болсын, әкімшілері, қызметкерлері ымдап көрсетеді. Мына жаққа қарай жүріңіз, анда жүріңіз деп. Яғни кейбір шет елге барып жатқан болсаңыз, құрметті көрермен, окей деп былай көрсетесіз. Сол қолмен.
оу. А, сол. Окей. Сол қолмен. Окей. Окей ме дегеніңіз. Окей, окей деп сол қолмен көрсетіңіз. Енді біз эфирде сонда қызық деректермен бөлісе тұрам. Мысалы, қазір енді қысқы кезде көп қазақстандықтар шетелге демалуға барып жатады, иә. Теңіз жағасына, сіз өзіңіз мысалы, биылғы жаз басында Мальдив аралдарына барып келдіңіз дегенде, мүмкін сіз ол туралы білмеген шығарсыз, Аружан. Сіз де біле жүріңіз. Құрметті көрермен, сіз де біле жүріңіз. Мысалға, теңізде, мұхит жағасында жүрген кезде, ана су жұлдызы болады ғой. Су жұлдызын көріп қалсаңыз, ешқандай жағдайда оны судан қолмен ұстап шығармаңыз. Неге дейтін болсаңыздар, ол су жұлдызы бүкіл денесімен суды тартып, шығарып, қортып, таза, яғни сумен демалып тұрады, үнемі. Сіз оны, оп, бәрекелді, мынаны қара, су жұлдызын тауып алдым, кел суретке түсейік деп, бір 30 секунд, 20 секунд ұстап қалсаңыз, ол ауаны денесіне көп сіңіріп алады екен де, суға жібергеннен кейін ол қайтадан су түбіне бата алмай қалады. Сәйкесінше ол 2-3 минуттың ішінде өліп қалады. Құрметті көрермен, сондықтан табиғатты қай жерде жүрсек те аялайық, әсіресе біздің қазақстандықтардың жақсы көріп баратын жері ол Түркия елі ғой. Сонда жерде жүрген кезде де жаңағы мен бірер ақпаратты айтып өттім. Одан бөлек түріктердің өзінің тәттілері бар, түріктердің десертті жеп, десертпен сөйлесейік деген мәтелдері бар екен. Бұл шайға арналған тәттілер түрік асханасы үшін әрқашан маңызды және ерекше элемент. Анадолыдан келген дәл осы тақырып туралы Балжан әріптесіміздің материалына кезек берейік. Оян. Қайырлы таң, оянған жандар, біз дәл қазір Стамбул қаласындағы тәтті сататын дүкенге келдік. Мен сіздерді түрік тәттілермен таныстырғым келіп тұр. Менімен бірге болыңыз, кеттік. Тіл үйірер дәмі бар түрік тәттілері бірінен бірі өтеді. Көздің жауын алатын түрлі түсті Түркия десертінің аттары қатты ұқсайды. Күнефе десерті 1930 жылы Хатайда пайда болған. Түркиядағы ең дәмді десерттің бірі. Кез келген тамақтанатын орнынан табаласыз. Ал түрік баклавасы. Таяу шығыс, Балқан және оңтүстік Азия ас үйінде де өз орнын ойып тұрып алған танымал десерт. Оның алғашқы рецепті 11-ші ғасырда пайда болған. Балмұзда қосылған жаңғақ және фисташкалы танымал түрлері бар. Баклаваға ұқсас сүт нурия десерті де бар. 1980 жылдары шербет орнына сүт қосып жасағаннан аты осылай аталып кеткен. Рахат лукум. Нәзік дәмі бар танымал тіске басар. Жергілікті жұрт көңіл күйді көтеретін тәтті деп айтады. Түрік лукумын ыстық шаймен немесе кофемен бірге ұсынады. Черчхела жіпке байланған және табиғи шырынмен толтырылған жаңғақтардан тұратын десерт. Түркияда кең таралып кеткенімен отаны Грузия деседі. Тығыз қатылау келетін сан түрі бар тәтті. Түркияға сапар шексеңіз, сарқыт ретінде бұл түске басарларды саяхаттың соңғы күн алуға кеңес беремін. Жаңа дайындалған балдай тәтті десерттің дәмімен жақындарыңызды қуантқанға не жетсін шіркін. Құрметті көрермен, дәл қазір кезек жаңалықтары уақытына келді. Байланыста әріптесіміз Ағниет. Ағниет, қайырлы таң. Жаңағыдай сұрақтар жоқ па? Есеп қисаппен мидаштатын. Қайырлы таң баршаңызға. Алмас есеп қисаппен емес, миды қозғайтын тың ақпараттармен бөлісемін. Мәселен, Алясканың туын 13 жасар бала ойлап тапқан. Италиядағы Барби қуыршақтары Канададағы канадалықтардан да көп екен. Көбеліктерде асқазан болмайды. Әлемде теңіз таспақалары жойылып кету алдында тұр. Оларды құтқарып қалу мүмкін бе оны қазір? Оян жаңалықтарында айтамын, студияда Ниет Балтанова. В 2024 жылы ұлттық қордан мемлекет бюджетіне 2 триллион теңге аударылады. Тиісті заң жобасы мәжілісте қабылданды. Құжат енді сенат қарауына жолданады. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантаровтың айтуынша, кепілдендірілген трансферт көлемін анықтау үшін бюджеттік кодекстің жинақтау функциясының талаптары ескерілді. Ведомство басшысы сондай-ақ келер жылы қордың валюталық активтері 68 миллиард долларға дейін өсуі мүмкін деген болжамын айтты. Бұл қағидалар ұлттық қор қаражатының сақталуын қамтамасыз етуге және оның валюталық активтерін 2030 жылға қарай 100 миллиард долларына дейін жеткізуге ықпал етеді.
Заң жобасында мұнайдың кесімді бағасы 2024 жылы барреліне 43,4 доллары, 25-26 жылдары барреліне 42-41,8 ақш доллар деңгейінде белгіленген. Осыны ескере отырып, ұлттық қордан кепілдендірілген трансфертің мөлшері 2023 жылы 2,2 триллион теңгеден 24-26 жылдары жыл сайын 2 триллион теңгеге дейін төмендеуімен айқындалды. Колумбияның зооқорғаушылары тынық мұхитына 500-ден аса Ридли атты теңіз тасбақасын жіберді. Тасбақаның бұл түрі көбіне жағаға шығып қалып, өмір сүруге қауқарсыз күйге түседі екен. Зооқорғаушылар оларды тауып, күтіп, баптап, қайтадан теңізге жіберіп отырады. Мұның бәрі теңіз фаунасын сақтау бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Я, Колумбияда балық қорғаушыларымен қатар тасбақаларды құтқаратын ассоциация жұмыс істейді. Дүниежүзілік жабайы табиғат қорының мәлімдеуінше, бүгінгі таңда барлық теңіз тасбақалары жойылып кету қаупінің алдында тұр. Алматыда Эстонияның құрметті консулдығы ашылды. Салтанатты шараға Эстония Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Томас Тирш және дипломатиялық корпус пен бизнесмендер қатысты. Елші жаңа кеңсенің ашылуы екі елдің бизнес қауымдастығының қарым-қатынасын нығайтуға мүмкіндік беретінін айтты. Осы жылдың 9 айында Қазақстан мен Эстония арасындағы товар айналымы 112 миллион ақш долларына жуықтаған. Эстония Қазақстанға ауыл шаруашылық техникасы мен құрал жабдықтарын сатады, ал біздің елден май және мұнай өнімдерін алады. Бүгінгі таңда елімізде Эстон капиталының қатысуымен ашылған 70-ден астам кәсіпорын бар. Олар құрылыс, жиһаз және тамақ өндірісі, көлік және логистика саласында жұмыс істейді. Бұл біздің Қазақстандағы екінші құрметті консулдығымыз. Біріншісі Оралда орналасқан. Былтыр Қазақстан мен Эстония арасында орнаған дипломатиялық байланыстың 30 жылдығын атап өттік. Біздің теңіз порттарымыз бар. Ал Қазақстанда әлемдік нарыққа шығатын жүк көп. Бұл бірінші бағыт. Екіншісі IT бағыты. Қазақстанда, Эстонияда бұл салада жақсы дамыған. Бізде қазақстандық фирмаларға қызықты болатын жобалар бар. Келер жылы Астананың әр ауданында жаңа әрі жылы 10 аялдама орнатылады. Ішінде жылу жүйесі бар павильондардың құны 10 миллион теңгеден басталады екен. Бюджеттен қаншама қаражат бөлініп тұрғызылған аялдамаларда үй-күйі жоқ адамдар көп күнелтеді. Нәтижесінде мүңкіген иіс жайлайды. Лас павильонда адамдар кіргісі келмейді, сондай-ақ кейбір жабық аялдамалардың ішінде әлі жылу қосылмаған. Мәселен, Есіл ауданында осындай 15 нысан бар. Ал қалалық әкімдік өкілдері тексеру жұмыстары жүргізілетінін айтты. Бұл мәселе елдің өзге өңірлерінде де өзекті. Мәселен, Өскемен, Павлодар қалаларындағы кейбір жылу аялдамалардан вандализмнің белгісін анық байқауға болады. За 2 месяца работы мы поменяли 5 дверей. Екі ай ішінде 5 есік ауыстырдық. Сорақысы сол, тең жартысы вандализм салдарынан істен шыққан. Тағы 7 есікке тапсырыс бердік. Әдетте кісі қарасы көп жүретін орталық аялдамалар мен шеткі аудандардағы павильондар ұдайы бұзылады. Енді валюта бағамына тоқталайын, бірақ ақш доллары 470,109 теңге, 1 еуро құны 495,185 теңге, 1 қытай юані 64,123 теңге және 1 рубль бағамы 5,105 теңге. Бүгінгі айтарымыз осы. Күнші қараша, бейсенбі, берекелі болсын, қайырлы таң, құрметті көрермен, сіздермен бірге Алмас Ноғай және Аружан Ғали, біз эфирімізді жалғастырамыз. Қызға 40 үйден тыйым деп қазақ салт дәстүрінде тәрбиелік ұғым ұстанымды атайды. Бірақ кейбір жағдайда қыздың қауіпсіздігі араласып жүрген ер азаматқа тікелей байланысты. Толық танымайтын жігітпен ара қатынас құрып жүрсең, қандай жағдайға тап болуың мүмкін? Мысал ретінде әріптесіміз Ғалия эксперимент арқылы көрсетеді. Қыздарыңызды жаныңызға алып, мұқият бақылаңыздар. Оян. Қызды қалай оңай ұйықтатуға болады? Дәл осы сұрақты мыңдаған ер азамат Google парақшасына қойған екен. Қулықпен қызды алдайтын ойы бар, жігітке ел жұрт қандай реакция береді? Бейтаныс қыздың қауіпсіздігін кім қорғайды? Тексерейік. Актер жігіт екеуміз мейрамханаға кіріп жайғастық. Әр адам өзінің ісімен айналысып отыр. Бірақ біз барынша назарды өзімізге аударуға тырысамыз. Бұл стақанға біздің актер жалған ұнтақ салады. Мен дәретханаға барып келейін, қазір келем. Ешкімде, еш нәрсе де байқамады.
бірақ біз бұнымен қайтпаймыз. Екінші рет байқап көрелік. Дәл солай мен орнымнан тұрып кеткенімде актер жігіт ойлаған ісін жүзеге асырады. Қараңыз, бұл олқылықты байқаған жан бар. Әрғарай ойнатып көрейік, мүмкін бұл жігітті тоқтататын бір жан табылып қалар. Алайда байқаса да немқұрайлы қарап отыр. Сондағы бар болғаны 3 секунд ішінде есінен таңған қызды тапа-тал түсте үйге алып кету оңай болғаны ма? Жарайды, бұл мейрамхананың бүгінгі қонақтары мұндай олқылыққа көз жұма қарайды екен. Ал келесі көздеген нүкте екінші мейрамханада қонақтар қандай реакция жасайды екен. Даяшы бірдеңе сездау шамасы. Суға не қостыңыз? Суға қант қосама. Кім суға қант қосып ішеді? Сіздің суыңызға қант қосып жіберді. Бірақ оған күмәнім бар. Рахмет, что предупредили. Спасибо. Девушка, сойди, это вы зацепите. О, куда ему? Сойдите. Вы испугались, жақсылан негізі? Оған енді сенімім жоғалт. Ал енді жастардың көңілін өзімізге аударуға бекіндік. Бір адам байқап қалған секілді, әрекетін бірге бақылайық. Напитка опасайтесь там. А? Положил, он что-то подложил. Ну, там просто... Кто? В уборной было... Ну, в уборной там закрылась кабинка. Там напитки ваши что-то подмешали. Все, Ахмед, Ахмед. Ой, Маланджана, это костюм. Ана жаққа қараңыз, негізі бұл әлеуметтік эксперимент болған. Шынды айтсам, қобалжып тұрмын. Мұндай реакция сіздерден күтпедім. Рахмет көп-көп. Қорқыныш болған жоқ па? Қазір барсам ол күші. Вообще, думали, типа, ну, что делать? Сейчас, типа, откачивать, как я не знаю. Сіз сияқты адамдар көбейе берсін. Көп-көп рахмет. Бұлай айтқанда, бір қыздың өмірін құтқарып қалыңыз. Бұндай есті тандыратын қоспалар әдетте сұйық күйінде көп кездеседі. Егер бір стақанын ішсеңіз, 3 секунд пен 20 минуттың ішінде әсер етеді. Сусыныңыз тым тәтті не газдалған күйде көрінсе, абайлаңыз. Оның ішінде артық қоспа болуы мүмкін. Қыз бала табиғатынан нәзік жандар, қайтсе де олардың ер азаматқа әлі жетпейді. Бастысы жігіттерге алданып қалмаңыздар. Кешірші. Салфетками сөттірем. Оян. Анау, құрметті көрімен, біздің студиямызда тұрған, шеберхана деп атаймыз өзімізше. Осы жерде орналасқан әр бір кәдесі бізге студияға келген қонақтар алып келген. Мысалы, мен қазір өзім... А, мұны, мысалға мұна бір қарапайым, қараңыздашы, ойыншы сияқты көрінеді, бұл негізі сабын. Біз енді бұны студияға келген шебер, осында неше түрлі ойыншық сияқты, жүрек, әр түрлі формада пішінде сабындар дайындайды. Мінекі бір қараған кезде ойыншық мысық сияқты көрінеді, бірақ негізі бұл сабын. Және өзінің иісі бар бұның. Алмас, білесің бе? Асхат режиссер бар ғой? Е, бар ғой. Сол қонақ келген кезде кішкентай шие жасаған. Шие формасында сабын жасаған. Мен Асхат ағаға жейсіз бе деп берген ғой. Сабын екен білмейді, өткені ол сол эфирде болған жақты. Жеп отыр, жеп жатыр, сосын деген маңыр айтты. Аружан, бұл не дейді? Деп аузына көп шыққан жоқ па? Сабын десе, бұл пранк па деп маған ашуланды. Кешіріңіз. Өміріңіз неткен қызыққа толы еді Аружан. Құрметті көрерменіз, ары қарай эфирімізді жалғастырсақ. 2023 жылы 1 қазандағы жағдай бойынша Қазақстан халқының саны 19.967.964 адамды құрайды. Бұл туралы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің ұлттық статистика бюросы хабарлады. Құрметті көрермен, ендіше қазір кезекте тұрған әріптесіміз Мағжан Үйсінбайдың кезекті материалы бірге тамашалайық. Оян. Конькимен жүгіруден жас өспірімдер арасында Астана қаласының ашық чемпионаты басталды. Бұл жарыста қатысушылар республикалық турнирге жолдама алу үшін таласпақ. Олай болса, кім епті, кім жүйрік, бірге көрейік.
Ең алғаш рет сен қай жасында конькимен мұз айдынына тұрдың? Мен... Есіңде емес ол? 5 жасында. 5 жасында. Қазір сен қаншадасың? 9-да. 9-да. Сен ата-анаң өздері сені қинап алып келді ме бұл спортқа? Жоқ, мен өзім айттым. 5 жасында конькиге барам деп өзің айттың ба? Жоқ, мен масса катанияға үшерге барып жүрдім 5 жаста. 8 жасында үшерге келдім конькобежныңға. Неге таңдадың бұл спортқа? Ну, ода қатты жүгіресің. Всегда енді бәрін тез боласың. Спортқа балаңызды беру қаншалықты қымбат? Қаражат көп кете ме? Жоқ, тегін. Жоқ, конькиін сатып аласыз, киімі? Бәрі тегін, иә. Сол жақсы. Негізгі бүгінгі жарыс, ол біздің спорт мектебінің арасындағы балдардың сайыс. Ол алдындағы айда Қазақстан Республикасының чемпионатына іріктеу жарыс болып саналады. Осы жарысқа бірінші орындарға жүлде болған балдар қатысады. Сол жарыстың нәтижесінде жалпы қатысушылардың саны 100-ге жуық. Конькимен жүгіру спорты несімен ұнайды? Неге таңдадың бұл спортты? Өйткені көп жүгіреміз. Сосын қызықты спорт. Ал саған? Спринт, сосын жүнесім олимпийский спорту. Сосын и сосын достарымен сөйлесесім. Кімге жанкерсіз? Татьяна Ивановна деген тренер бар. Сол кісіге прям... Өзіңіздің балаңызға шы? Конечно, первую очередь. Хасенова Малика менің қызым. Біз сентябрдан бастап қатысып жатырмыз осы. Бірінші енді қызым, сосын тренер. Жақсы келеді біздің... Ой, кешіріңіз. Адоша, мама здесь сидит на трибунах. Өзің қалай ойлайсың, бүгінгі жарыста нешінші орынға қол жеткізесің? Бірінші. Бірінші орын алсаң, саған ата-анаң, мама-папаң қандай сыйлық береді? Оны білмеймін. Өзің не қалайсың? Машина. Да. Қандай? Гелик. Оян. Әнің орындауын сұраймыз, аға? Әнің орындауын сұраймыз, бастаңыз. Сразы әнінен бастаймыз? Иә. Күтіп отырмыз. Кәп қазір бастаймыз? Иә. Айналды. Балалық дәурен өртеді, сол күндір бүгін ертегі, аңсаумен жүрек тұлғайды. Арманыңнан мен жолдайды. Махаббат күлі солмайды. Жанда мұң қайға қол жетпес арман болмайды. Махаббат күлі солмайды. Oh,
айтуым керек. Аа деген жерге айтуым керек. Я құрметті. Ассаламу алейкумдер. Құрметті көрермен, бүгін бізде студиямызда қонақта композитор, әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ұлықпан Жолдасов. Және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Арайлым Рахым. Және де Ұлықпан Мырзаның шәкірттері Айдын Жұмабай, Әкімжан Мәженов, және де Ақбота Қоснадин. Қош келдіңіздер! Қайырлы таң, қош келдіңіз. Бүгін атақты айттым ғой деп. Анау үшін ұмытып кеттім деп айтсаң. Негізінде соны айтпай ақ қойған дұрыс еді. Қайсың? Уақыт алып деп айтсаң. Шәкірттер деп жатыр ғой. Бұл кісілер енді мен шәкірт болмасам, бұл кісілер маған ай шәкірт болмайды. Себебі бәрі де кәдімгі оқуын бітірген, профессионалдық түрде өте мықты әншілер. Сондықтан мен ұстаздық етуге ай білмеймін ау. Бірақ енді анау жолын көрсетіп, ай бүйтпе, сөйтпе, былай жүрме, былай жүрме деп айтуға болады. А жалпы бұл кісілер филармонияның мықты әншілері, кәдімгідей қалай деп айтсам болады, енді қалай сендерді қалай көтеруге болады сендерді? Өзіңіз білесіз. Қалай мақтайын? Жаңа леп, жаңа буын, жаңа толқын, жарқын жұлдыздар деп. Расымен енді сіз тәжірибелі маман ретінде жаңа буынға, өскелең ұрпаққа бағыт-бағдар беруіңіз керек. Біз енді құрметті көрермен айта өтуіміз керек, студия төріне келіп отырған Ұлықпан Жолдасов мырзаның арқауы болатыны бүгінгі сұхбатқа ол өнер жолынан 40 жылдығына арналған жақын арада таяуда елордада өтетін концерті. Аға, өзіңіз бір екі ауыз айта өтсеңіз. Енді қай жерде қашан келіп тамашалай алады өнер сүйер қауым? Бұл да бір журналистер көбіне сұрайтын еді ғой. Иә. Өнерге қашан келдің деп. Әбеттерде кетін деп бастық етеді ғой. Сол сияқты, мен 83-те Маңғыстау облыстық филармонияда бастадым. Оған шейін жаңағы дом культура, клуб геолог деген жерлерді жасадым. Оператор бірдемелер болды. Арасында слесарь болып та жұмыс жасадым. Қазір алдарында отырған үшінші разряд кәдімгі мықты слесарь отыр алдарында мекемеде. Сосын сантехник болып жасадым. Үшім істемеген жұмысым жоқ негізінде. Басты тауға да тасқа да ұрдық. 83-тен филармонияға маған жұмыс қалды. Содан келесі айтып кетіп келе жатырмыз енді. Қазір 2023 40 жыл болыпты. Сол өте шықты. Содан енді профессионалдық сахнада келе жатқаныма 40 жыл болыпты. Анада концертімізді бердім. Енді ол жерде жаңағы менің әндерім де айтылды, арасында жаңағы біз шәкірттерім шықты. Бұл концерт тек қана өзіміздің ұжыммен, яғни мен қазір осында филармонияда жұмыс жасаймын. Аты Рахмадиев атындағы Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық елордалық филармония. Сода жұмысқа кіргенбіз, сода жұмыс жасаймыз. Осы отырған ұжымның бұл тек қана жартысы, әлі көбі бар, Құдай қаласа концертте көресіңдер. Сондықтан осы ұжыммен тағы бір әндерімен тағы бір концерт қойып көрсең ба деп сонымен басталып кетті жұмыс. 2 ай болып қалды деген басталып кетті. 22 қарашада филармония залында Ұлықпан Жолдасов ағамыздың өмірде де өнерде де 40 жыл мерейтойлық концертіне шақырамыз. Ақ қанат ақ құсым деген жаңа өздеріңіз айтып өткендей Ұлықпан ағамыздың міне қасында неге шәкірті деп айтпасқа, өйткені бір ұжымда істегеннен кейін Ұлықпан ағамыз қасымызда жүргеннен кейін осы жас таланттар Ұлықпан ағамыздың әр әнін өздеріне қоржындарына салып алып кереметтей Ұлықпан ағамызбен енді керемет Қазақстанға танылып жатқан жайлары бар. Сондықтан қазіргі жастарға керемет есік ашық, қасымызда қаншама ұлы тұлғалар жүр. Сондықтан үйрену керек. Кереметтей әндерін өздеріңізге алуларыңыз керек деп сондай бір бағытта мемлекеттік филармониядағы эстрада вокал бөлімінің әншілері негізінен біраз өнер майталмандары Майра Ілиясова апайымыздан бастап Света Айтбаева ханымнан бастап мен Ұлықпан Жолдасов ағамыз бар Фарида Жолдасова бар Алтынай Жорабаева бар осындай тамаша жас шәкірттер бар сол бір Ұлықпан ағамызды көтерейік деп осындай бір тамаша кеш беруге бел будық. Сондықтан 22 қарашадағы филармония залында кешкі сағат 7-де өтетін Ақ қанат ақ құсым атты Ұлықпан Жолдасовтың концертіне шақырамыз. Өмірде де өнерде де 40 жыл. Сонда бүйтіп санап отырмын, сонда өмірде мен Айған апайымызбен жұптасқанына да бұл кісілердің 40 жыл екен. Бір жылда 2 мерейтой. Сондықтан өткендегі мынау орталық Қазақстан концерт залында өткен сахнада ол нәрсе айтылған жоқ. Сондықтан
мен былай ой түйе келе, әңгімелесе келе, сол жақ шетінде шығарып алдым. Сондықтан бұл кісілер өнерде де, өмірде де бірге жұптасып келе жатқандарына 40 жыл келді. Отбасылықта, шығармашылықта, өмірінде 40 жыл толып отыр биыл дейін. Арайлым ханым, неге неге олай? Арайлым ханым, айтыңызшы, негізі Лұқпан ағаның әндері сіз үшін несімен ерекше? Лұқпан ағаның әндері несімен ерекше? Біз осыдан бір жыл, екі жыл бұрын Лұқпан аға бізге жұмысқа келгеннен кейін қаншама мына шәкірттері қасынан табылып жатыр ғой қазіргі уақытта. Мен әр өзімнің басшылық ұстанымымда осы әртістерді көркемдік жетекшілік еткеннен кейін біздің бөлім басында классика және эстрадалық вокал бөлім болған, биылғы жылға классикалық бөлімді бөлді, эстраданы жеке қалдырды. Бірақ классикалық бөлім болған кезде Нұржамал Сүйенбаев апайларымыз болды. Мысалы үшін Төлеген Мұхамеджанов ағамыздың да шығармашылық кешігінде, онда менің ұстанымымда осы жастарды әр композитордың әндерінен өздерінің репертуарларына әндерін байытып кіргізу. Сол сияқты Лұқпан ағамыз келгеннен бері қартай осы жастарымызға әндер үйреніп, осы кісінің әндерінен алсын деп, бұқсы қанша таланттың көзін ашты ғой. Я, мен қазір біраз Лұқпан ағамыз келгеннен бері қартай зерттеп отырсам, біраз адамдар ол Тоқтар Серіковтан бастап, Саят Медеуевтен бастап, қаншама қазіргі Қазақстанға танымал әншілердің біразын осылай ел жұртқа таныстырып атыр. Сол сияқты ол қатардан біздің жастар неге қалу керек деп, филармонияның да жастары осылай Лұқпан ағамызбен бірге көтерілсін деп. Осы филармонияның ішіндегі осы жастарменен JL деген топ құрып. Қандай деген? JL. JL. Ол деген Лұқпан Жолдасов деген ба? Қалай кетті? Дежурный назмарец. Енді қалыптасып келеді. Жарты жылдай уақыт болып қалды, бірақ біраз қалаларда балалар Лұқпан ағамен бірге концерттерін беріп үлгеріп жатыр. Сондықтан Лұқпан ағаның әндеріне тәнті болмау мүмкін емес. Былтырғы жылғы мына амфитеатрдағы даладағы үлкен концертте Лұқпан ағаны бір кешкі уақытта судың жағасында Атырау көпірінің жанындағы үлкен амфитеатрда осы жастарменен бірігіп бар әндерменен өзінің танымал еткен Қазақстанға әншілердің орындауындағы әндерменен Лұқпан ағаның өзінің рұқсатыменен біраз даладағы кеш өткен опен-эйр дейміз ғой, иә, қазіргі тілмен сөйлесек. Сондықтан биылғы жылға біз осылай жастардың өздеріне жеке арнайы өздерінің дауыстарына Лұқпан аға тани келе ән жазылса екен деп. Міне, мен соны сұрағым келіп отыр. Жастарға ән жазып дейсіз ғой, Лұқпан аға мысалға неге Әкімхан, неге Айдын, неге Ақбота шәкіртіңіз болғысы келетіндер көп ақ қой ел бойынша. Мүмкін талап, қандай да бір критерийлер, мүмкін кастинг ұйымдастырып барып па? Қалай іріктеледі шәкірттер? Мен көбіне жаңағы дайын. Дайын жігіттер мен қыздар байлан, көбіне дайын. Енді оларды енді халыққа көрсету керек болды. Сондай ғана қалады, ән жазу керек, дұрыс ән жазып, дұрыс аранжировка жасап, бәр жағынан өткізіп, сөйтіп барып. Негізінде былай енді дұрыс әлі жетілмегендерге жолай қоймаймын. Тек мықты дайын тұрған әртістерді халыққа көрсетіп шығарып жіберу керек болды. Демеу беремін дегенше. Демеу жіберу керек болды ғой енді. Сол жағына қатты көмектесемін. Сол жағы сіздерді танимын, ананы танимын, мынаны танимын деген сияқты. Бәрекелді. Сонда студияларыңыз құтты болсын сіздер. Рахмет, рахмет. Анау үшінші этажын жайлап, бірінші этажға түсіпсіздер. Жайлап авторитет жинап отырсыздар деген сауалға қарап отырсыз. Иә, біз көлемі өздеріңіз көріп отырсыздар. Масштаб ауқымы кеңейіп жатыр студиямыздың. Бір күні жаңа өзіңіз енді сол үш этажда студия болады бұйырса. Лұқпан аға енді сіздер келіп отырғаннан кейін қазір көрерменде тағы сізді күтіп отыр. 100% қандай бір тағы бір шығармамен әуез дәуенмен әрлетесіздер. Бір есімізге түсті жаңағы осыны алдында шықпай тұрып бір аяқ шай ішіп алғанбыз. Сонда Айдын екеуміз отырып мөріңді айтсақ қалай болады деп баяғы кезінде кім Мейрамбек пен бір ән айтқан өмір өтті деген. Өмір өтті. Бәрекелді. Ендеше сол кісіні тыңдаймыз. Ауыса Лұқпанға қасына тұрасыз. Қалай еді? Сіз таша бересіз, қуып жетіп алып.
Көп шыққанға бір қуанып, шөп шыққанға бір қуанып, өмір өттау сырғы бағы, сырғы бағы. Қызғалдаққа бір қуанып, сарғалдаққа бір қуанып, өмір өттау сырғы бағы, сырғы бағы. Көк аспаннан бара жатып, өмірімнің жұлдызағы, шетемдеген арман жолын, бара жатыр жұлдыз ағып, жұлдыз неткен мұлы жарық, мұлы жарық. А, пройшу бар екен. Аспаннан бара жатып, өміріңнің жұлдыз ағып, жетемдеген арман жолым, бара жатыр жұлдыз ағып, жұлдыз неткен мұлы жарық, мұлы жарық. Қайран өмір сонша сүйген, кетесің ау бір күн ағып, өмірімнің бара жатыр жұлдыз ағып. Еу! Бәрін айтып жатқа, эфирдің уақыты аз болғаннан кейін бір көплетін қайтара салдық. Кезінде, иә, мен осы кеште ойбай-ай, алсаң керек болса. Мен ұмытып қалдыңыз? Кім, Бағлан Омаровтың әні, сөзін жазған мақта ақын ағамыз бұл өмірден өтіп кетті, сол ағаның кешінде орындадық та, содан ол кісі сол күні таңда қайтыс болып кетті. 60 жасында орындадық. Ол кісінің аты бүкіл қазаққа танымал, мақта Шорабек пен айтысатын өзіміздің кесем. Жандарбек. Жоқ, ойбай, жүз. Ойбай, мен бар еді, осы өрін бастан тұрсаң, ұятқа қалдым ау. Есенқұл Жақып. Жақып, ойбай, ұятай. Есенқұл ағамыздың сол келді мен әйелім атын ұмытып қаламын, үшті отырып. Сол сияқты ұмытып қалатын, халықтан кешірім сұраймын, айбеттеңіздер. Осы ағамыздың, Есенқұл ағамыздың кешінде болдық, сол кеште орындап бердік. Сонан таң ата ол кісі өмірден өтті. Сол есімде алып қойды, сол 60-қа толып, сол шақырып, осы бірінші каналы түсірді. Осы өлеңді айтып беріп, Мейрамбектің бір ауырып жүрген кезі, сол қатты ауырды кезінде. Сол жылдары. Сол жаңа айтып отырып, есімізге түсіп кетті, осы өлеңді айтып көрейінші деп. Бағлан Омаров енді мықты композитор, көп деген әндері бар. Сол осы өлең енді өте мықты шыққан, бүкіл қазаққа танымал ән ғой. Жаңа құрметті көрермен, енді ғана қосылып қалған болсаңыз айта өтейік, студиямызда өздеріңіз көріп отырсыздар. Ұлықпан Жолдасов ағамыздың шығармашылығына 40 жыл толуына орай, Елорда төрінде Аққанат Аққұсым атты мерекелік, мерейтойлық кеші өтеді. Сіздерді келіңіздер деп те шақырамыз. Және де қазір де құрметті көрермен, әдеттегі эфир желісі ашық. Егер де Ұлықпан ағамыздың өміріне, өнеріне қатысты сұрақтарыңыз бар болып жатса, жай лебізімді білдіремін десеңіздер, мархабат, хабарласып тілдесеңіздер болады. Енді сол жақ концерт бағдарламасы бойынша мен сұрағым келіп тұрғаны, қандай форматта өтеді? Жаңағы түсінікті өзіңіздің авторлық шығармаңыз арасында сол бір әндердің дүниеге келу, жарық көру тарихын айта отырып па, мүмкін бір таныстық болады ғой, бір бұған дейін айтылмаған еш жерде? Шынымен де солай өтсе ме деп өзім де ойлап жүрмін. Себебі былай айтып жүрмін ғой, бірақ көбі ол әннің кім шығарғанын, қалай шыққанын көбі біле білмейді. Сол сияқты арасында бір күшті бір тарихтары бар, әндері бар. Бәрі емес те, бірақ енді көбіне сол бір оймен шығып, оймен туады, сонымен шығады ғой енді. Сол сондай бір арасында бір сол қызықты моменттерін айтқым келеді.
жыламашы жангүлүн деген бир ән чыккан кезинде алматыда жанагы мына пробка көп кой енді сол пробка деген атын бир аялдаманы каса токтоп калдык автобус турган автобус жүрүп кетти ар жагында аялдаманы сәл бир 3-4 метр мынандай жерде бир жап жас казактын кызы телефон менен сүйлөшөт жылайт сүйлөшөт жылайт кайта кайта сону карап отурдум сүйтип эмнеге жылап отур экен мына кыз деп абалдан дурус кабар келди ма алде жигити мен болмой калды ма алде әке шешеси урусуп атыр ма сол эмне болду экен деп ойлоп жүрөм артынан сигнал берди жүрө керек экен жүрүп кеттим сол ой мен студияга келдим да отура калдым да ән чыгардым сол жерде ренат да жүр экен сайт чакырып алды жана осындай осындай болуп еді кечкурун сәт сон ол да түшүндүм лука деди да бир 15 минутке жеткизок сөзүн жазып тастады сол каспий тоо бар ол кезде каспий тоону агызып агызып деп айткызып содан кызыгы ана кызды тааныбайм ол кыз өзүнө ән чыкканын билбейт ол деген кыз казыр карап атсам кызыктуу да ол кыз өзүнө ән чыкканын билбейт мисалы мен аны тааныбайм сөйтип тагы да көптөгөн әндер бар бир кызык кызык тарихтар менен чыккан онун баарын айтып туруп мыжыңдап енді убакыт болмойт да ол жерде бирок дегенмен кишкене илип салып арасында үзүндүлөрдөн токталып өтөм дейсиз го эрекет энди шакирттериңизбен бир сүйлөшсөк дейм жаңагы уктап ага койгон суракты мен өздөрүңүзгө коем мисалыга шакирт жанагындай талимгер таңдоо да болот го силер Лукман аганын шакирти болом деп таңда калай сол мага сол кызык болуп атыр осу бир кыста айтып берсеңиздер сен болот кокомат деген мыкты композитор музыкант бар энди ол казыр сонау жылдары көптөгөн әндерин көп мына Рымбаева апамыздан баштап түгөл айтып чыкты бүкүл сондай кезинде медеу агабыздар да медеу арымбаевдар ну кезиндеги энди кәдимги мега звездалар ғой енді қазір енді ол кісілер әлде де мега бірақ біраз шаршады ғой жастар келе жатыр ғой қазір сол ізін басып келе жатқан кәдімгі шәкірті болат қоқманов деген ағамыздың енді қазір филармонияда бірге жасаймыз қайырлы таң баршаңызға енді Лукман ағамызбен жұмыс жасау енді былайша айтқанда қазақстандағы әрбір әншінің бір арманы деп есептеймін өзім өткені біз бала кезден енді жасырмаймыз осы Лукман ағаның әндерінің алтын айдан бастап тамашаға шыққаннан біз кішкентаймыз сондықтан сондай өсіп Лукман ағаның әнімен сусындап енді айтады ғой арман орындалады әрқашан бала кездегі арман болса сол қазір мына қасында отырмыз тәлім алып отырмыз батасын алып жүрміз енді қалай еді Лукман аға берген бата әрқашан қабыл болады сондықтан да алланың қалауымен енді үлкен сахнаға қазір аяқ басып жатырмыз ақбота ханым айтыңызшы Лукман аға қандай ұстаз талапшыл ма қатал ма әлде негізі Лукман ағамен жұмыс жасап осыдан бір жыл бұрын филармонияда концертте аға міндетті түрде біздің әндерімізді сыртымыздан бақылап дауысымызды диапазон болсын жалпы талғамымызды сырттай қарап жүрген екен одан біз бейхабар болдық бір күні аға шақырып студияға жалпы не істеп жүрсіңдер деген сұрақ қойды себебі енді көп әншілер неғып жүрсіңдер дегеннен басталды біз оқу бітірген шабытты бітіріп барлығымыз жұмыс жасап өзіміздің жолдарымызбен жүреміз бірақ әрқашан өнер адамына шығармашылық орта керек шығармашылық қолдау керек бізге әрине ол өте үлкен бір тәжірибе бақыт аға келген кезде біз бір жыл гитара үйрендік фортепиано үйрендік енді біз оқу орталығында тоже дайындалып бұл аспаптарды меңгеріп жүрдік қой бірақ ағаның талабы бойынша біз күні түні таңға дейін студияда өмірі гитара ұстамаған гитараны дайындалып қазір енді шүкір үйреніп кеттік шүкір үйрендік қазірбірақ екеуі үйреніп алды толығымен меңгеріп алды толығымен енді меңгеруге тырыстық сол бізге үлкен тәжірибе болды жалпы ағамен жұмыс жасаған өте қызық біз үшін үлкен тәжірибе үлкен бақыт қазір сұхбат біткенше мен де сіздермен бірге кетіп қаламын ғой деймін студияға келіңіз жоқ шынымен де Лукман жолдас дегенде менде ең бірінші гитара елестейді және де білуімше аға сізде басқа шет елдің танымал әншілерінің гитаралары бар екен иә әрқайсысына ат қояды екенсіз иә жоқ енді бар ғой иә сибайский вариант бар джоса триани дейді солардың ойнаған гитаралары яғни соларды алуға тырысамын
Олар енді менің кезіндегі көмірлерім болып, кезінде әлдері сол. Ол сонау 80 жылдары мақты ойнаған гитаристер. Әлі кәзі бүкіл дүниесі таныды оны. Енді музыканттар жақ, бәрі жақсылады. Сізде таны бөліңіз мүмкін енді. Сондықтан солардың ойнаған гитарысы болғанда, сол гитарысы нағыз болмайса, дәл сонда гитара алуға тұрсады. Ең ескісі? Енді кімнің 83 бекен, 84 жылы ма бір гитары бар менде. Ол енді әлі келеатыр, әлі сол жаңа-жаңа дегенде тұр. Олардың анда-санда теріп, ойнап не емес па? Ойнап тұрасың, ойнамасың болмайды. Инструмент ойнамасың, сақау болып қалады. Тыныс шықпай, тұншығып, сондай болып қалады. Аралы білесің ғой, домбыраны ойнамаса көптен тұрып қалса. Жалпы қанша гитараңыз бар коллекцияңызда? Енді так, 2000 деп айтсақ, где-то қазірдің өзінде бір 12-13 па сондай. 13 гитара бар. Анда ең қымбаты қайсы деп сұрағым келіп тұр, бірақ сұрамай қояйын да. Ең қымбаты Стив Вайский варианттары бір. Қазір ойнап жүрген ақ гитарым көп болды. 16 жылдай болып қалды сол гитара. Оны енді кезінде қатты қымбат емес шығар, кезінде 3700 долларға болды. А қазір егерде ой? Қазірде одан да қымбаттады ғой. Уақыт өткен сайын қымбаттай береді. Бәрекелді, бәрекелді. Енді Арайым қан, біз жаңа эфирден тыс сөйлесіп қалдық. Жаңа әндеріңіз бар екен. Орындауларыңызды сұраймыз. Авторы кім, қалай жазылды? Қысқаша айта өтсеңіздер, жалпы тарихын үзіндетіп жаңа Лұқпан ағамыз сияқты. Жаңа айтып отырмыз ғой, Лұқпан ағаның қасында жүріп, бір-бір ән алу біз үшін парыз сияқты болып кетті. Сондықтан менің де қолқа салып, былтырғы жылдан бері қарай келеатқан кездегі. Енді Лұқпан ағаның өзі негізі болмысында өте жауапкерші аға екен. Жұмыстан кешікпейді, айтқан уақыттан ерте келеді, кешіккенді ұнатпайды. Сондықтан жаңа балалардың да машықтарын атқан, бірақ ең несі студияда түнімен істейді. Түнгі 12-ден таңғы 6-ға дейін студияда жұмыс жасайды. Мына балалар да тура солай дайындалады. Бәрекелді. Одан кейін бұл айғаны қайда айтшы өзінші. Сондықтан Лұқпан ағаға қолқа салып, менің маған берген әніңіздің тарихы туралы мынау достар деп талант Арынғалидің сөзіне жазылған Лұқпан, бірақ менің өзімнің негізі болмысыма, менің негізгі өміріме деген бір өте өзіме жаныма жақын қабылдап, тез арада сол әнді шығаруға ынталандым. Сонау Алматыда жүргенде жазылды, Серікбол Сәлеубек деген әнші бар ғой. Иә. Соның ағасы бар еді, Нұрлан деген. Сол талантқа айтып, бәй осындай бір өмір туралы мен көп достарымнан кебірді жаңағы өмір боласы неше түрлі жағдайлар болады ғой. Оның бәрін айтпай, жатпай қояйын. Сондай бір маған керек деп, осы мына әнім айтқызайын деп едім деп айтты. Соны сосын жаздық, он алмай қалды, 3-4 рет жазылып барып, електен өтіп, Нұрланда сөзге, қара сөзге қатты не мән береді. Өзі жақсы сөйлейді. Сонымен сол Нұрланның заказымен негізінде шықты, оны Серік бол, бір рет орындады ма, орындаған жоқ қойды, қалып қойды енді. Сөйтіп жүргенде осы филармония келіп, Арайдың мен танысып кеткеннен кейін, Арайдың бай, ай, осы өмір әнім жатыр еді, осыны айтып көрсем деп қолқа салып едім, тыңдап көрейін деді. Сосын тыңдап көріп, айтып бүйтіп, әйтеуір ұнады ау. Сонымен ойбайлап жүріп, соны жасатып, Құдай қаласа осы алдымызда концертті айтып шығады деп ойлаймын. Біз енді қазірде көрерменге әншешу сұрап, сол әнді орындауларыңызды сұрағымыз келеді. Ол аранжировка мен күшті шығады деп, мына гитармен салдырлап қалай болады екен. Танайсыз қандай еді, Құдай ау, ұмытып қалдым. Мына дедім ба? Ол жоғары болды. Негізі семинарда еді, сіздер ағатсын. Сүйеніш бол сүрініп құлағанға
жұбаныш болы жазықсыз жылағанға. Бірде бақыт, бірде мұң жақындайды. Бақыт мәңгі бақытқа батырмайды. Есте сақта өмірде, хей, достық пенен махаббат сатылмайды. Бірде шаттық, бірде мұң жақындайды. Байлық мәңгі бақытқа батырмайды. Есте сақта өмірде, хей, достық пенен махаббат сатылмайды. Көп ішінде болса да маған дара, жақыныңды ешқашан жамандама. Баяғы жоқ кез күнді дүниеде, адамдардың жолдасы адам ғана. Бірде шаттық, бірде мұң жақындайды. Байлық мәңгі бақытқа батырмайды. Есте сақта өмірде, хей, достық пенен махаббат сатылмайды. Бірде шаттық, бірде мұң жақындайды. Байлық мәңгі бақытқа батырмайды. Сақта өмірде, хей, достық менен махаббат сатылмайды. Құрметті көрермен, осы және өзге де Лұқпан Жолдасовтың әндерінің өңделген сахнаға арнайлайықталған әндерін сіздер 22 қараша күні Аққанат Аққұсым концертінен тыңдай аласыздар дейміз. Келгендеріңізге көп алғыс, күндеріңіз сәтті өтсін. Алда уақытта тағы да бір жақсы жаңалықтармен студиямызда күтеміз. Рахмет, ал құрметті көрермен, бізде қазір жарнамалық үзіліс, алыстамаңыздар. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, хабар арнасында тікелей эфирдеміз. Аружан, ау. Бүгінгі күннің саны 19,967,964. Бұл не деп ойлайсың? Білмеймін енді, бірақ негізімен жұмаққа жоқ едім, амас. Бұл ана артындағы смайликтердің саны десең. Кешіріңізді, құрметті көрермен, бұл Қазақстан халқының саны. Дәл бүгінгі су жаңа ақпарат, су жаңа цифрлар ортамыз толып, санымыз артып, жатыр 20 миллионға 32 036 адам жетпей тұрмыз. Ойнаш? Жетеміз. Я, yeah, ойнаш, жетеміз. 20 миллион қазақстандық yeah. азамат болады. 2024 жылы сондай бір межеге жетеміз деген үмітіміз зор. Енді ше құрметті көрермен, күтейік дейік. Yeah. Келесі жыл осыны қуанышты, қуанышты жаңалықпен тікелей эфирде дәл осылай екеуміз бөлсек, сол күн бұйырсын дейміз. Ары қарай жалғастырса, құрметті көрермен, көбіне біздің дүние танымымызға жат, қазақ тілінің табиғатына келмейтін өзге тілден енген тікелей аудармаларды сөз арасында қолданып жататынымыз бар. Әйтсе де жаңылмайтын, жақ сүрінбейтін тұяқ болмайды. Таза әрі сауатты сөйлеуге машықтануға әрқашан мүмкіндік бар. Дәл қазір әріптесіміз Азиза Насимолланың калька сөздер топтамасына назар салыңыздар. Біле жүріңіз. Өте пайдалы ақпарат. Оян. Сәлем, сәлем. Эфирде тіліңді біл Айдар және мен қазақтың қарапайым сарғызы Азиза Насимолла. Бүгін біз сіздермен калька сөздерді қарастырмақшымыз. Мысалға көшелік. Бірінші калька сөз. Саған 18 бар ма дейміз. Жасқа байланысты жағдайға қарай осылай сұрап жатады. Себе есть 18. Орыс тілінен тура бұрыс аударма. Және бұл өте қате сөз. Өзіміз жиі қолдан жүрген бұрыс сөздердің бірі. Бәленшеге 80 жас, университетке 100 жыл сияқты қателердің бірі. Мұның дұрысы не болмақ? Бәленшеге сен 18-ге толғансың ба?
толық әрі дұрыс нұсқасы. Екінші, фильм талқылауы бұрыс. Обсуждение фильма орыс тілінен тура аударма. Баяғы родительный және винительный падеж. Дұрысы, фильмді талқылау. Мысал келтірейік. Кинотеатрдан кейін достарымызбен фильм талқылауға уақыт бөлдік. Біздің келесі мысал. Маған ыстық, маған суық. Қате. Міне холодны, міне жаркыдан орыс тілінен тура аударма. Жылы киінсең ыстық, жұқа киінсең суық. Бұл да сол қателіктің жалғасы болмақ. Дұрысы, ыстықтадым, тоңдым, ыстықтап тұрмын, тоңып тұрмын, ыстықтап кеттім, тоңып кеттім. Дұрысы, немесе қалың киінсең ыстықтайсың, жұқа киінсең тоңасың. Жөні осы. Төртінші мысалымыз, еске салайық. Бұрыс. Напомним, тура аударма. Дұрысы, естеріңізге сала кетсек. Естеріңізге сала кетсек. Мысалы, естеріңізге сала кетсек, қадірменді көрермен, біз қазір тілімізде жиі кездесетін қолданыстағы қате сөздерді талқылап отырмыз. Бесінші мысалымыз, жеткізу қызметіне байланысты. Мына сыйлықты Қазақстан бойынша жеткіземіз деп жатады. Бұл әрине қате сөз. Доставка по Казахстану орыс тілінен тура аударма. Мынадай қораптарды, сыйлықтарды Қазақстан аумағында тегін жеткіземіз. Көбіне көп марапатты жеңген дейміз. Бұл қате. Дұрысы, марапатты алған, марапатты иеленген адамдардың бір бөлігі. Қате. Бөлік тек тұтас нәрседе болады. Мысалы, бұл марапатты иеленген адамдардың бірнешеуі дейміз. Көзін тайдырып алып кетті. Бұл қате сөз болмақ. Көзін тайдырып әкетті. Дұрысы, өмірден мысал келтірсек. Өз қылығына ұялып, екі беті қызара түсіп, көзін тайдырып әкетті. Көзімізге қандай адамды қарай алады? Әрине, қазақша сауатты қатесіз сөйлей алатын сенімді адам ғана. Өз өзіне және өз сөзіне сенімді адамдардың қатарынан болыңыз. Қадірменді көрермен. Өзге тіке қарап, қазақша сауатты сөйлеңіз. Оян. Құрметті көрермен, біз арғарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта олимпиада чемпионы, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген спорт шебері Ермахан Ибраимовға қош келдіңіз. Қош келдік. Алейкум салам. Бәрекелді деп, мәссаған. Мен теледидардың алдында тұрып, баламын шыңғырып, айқайлап тұрған ағым көз алдында отыр, армандар орындалады дейді. Бұл мен үшін зор мәртебе. Ермахан аға, рахмет. Соны айту керек. 23 жыл өтіп кетті. Әні міне дегенше. Иә. Ендігі қазіргі көрерменнің көкейіне бірден келген сұрақ шығар. Ермахан көрмей кетті өзі. Олимпиада чемпионы қазір немен айналысып жүр? Олимпиада чемпионы спорт саласында маман болып қалдым. Қазір олимпиадалық даярлау орталығына директорының орынбасарымын. Өздеріңіз білесіздер, Алматы маңындағы Қарасай ауданында үлкен айтады ғой, министерство туризм және спорттың спорт кешені ашылып жатыр. 40 гектар жерде орналасқан 131 мың квадрат шаршы квадрат метрде енді алып үлкен зданиялар. Сол жерде директордың орынбасарымыз және спортшыларымызды сөруге тартып жатырмыз қазір. Сол жерде арнайы оқу жаттығу өтеді, жарыстар өтеді. Енді бір сөзбен айтқан кезде 24-ші жыл біздің ісіміз қайнайды, сол кезде барлықтарыңыз білетін боласыздар. Бүгінгі таңда негізі өзіңіз жеке шәкірт тәрбиелеп жүрсіз бе? Дұрыс айтасыз. Жеке шәкірттерім бар. Жеке шәкірттерімнің бәрі ол кіші жасөспірімдер, жасөспірімдер және жастар құрама командасы. Неге дегенсеңіздер, олардың бәрі қазір айтып, менің қолымнан өтіп ұлттық құрамаға барады. Қазір бокс федерациясы мені ұлттық құрама емес, мені резервке жіберді. Мен қазір резерв дайындаумен айналысамын. Жасөспірімдер, жастар. Менің Астанаға келу себебімде Астана қаласында қазір жастар және жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионаты өтіп отыр. Бүгін финал. Келіңіздер, көріңіздер. Сол жайында сұрайын дегенім, сіздің ойыңызша қай елдің спортшысы жеңеді? Қай ел жеңеді деп ойлайсыз? Бірінші кезекте, Корея бар. Бірінші кезекте Қазақстанда өтіп жатқаннан кейін қазақ боксшылардың жеңетініне оған ешқандай күмән жоқ. Енді Индия құрамасы өте мықты, Өзбекстан құрамасы өте мықты.
Және Жапон құрамасы да мықты болып келген екен. Сондықтан да осы бірінші орынға негізі бәсекелес осы мемлекеттер. Но бірақ біздер ана родные стены дейді ғой, қанша дегенмен көмектеседі, сол арқасында біздер бірінші орын аламыз деген сеніміз мол. Мен білесіз бе, кішкентай кезімнен қойғым келетін сұрақ. Олимпиада чемпионына қойыш осы сұрақ. Мектепте оқып жүрген кезде ойлайтын, енді өзімше ойлаймын ғой, біздің қазақ боксшылары несімен мықты? Біз деген жылқының етін жейміз ғой, қойдың етін жейміз ғой. Деген негізі техника деген бар, басқа бар, бірақ адамның біздің қазақилықтың, біздің қанымыздағы жауынгершілік, жандай бір рухтың болуы деген сынды жай тағам басқа да бір ықпал етеді ғой. Өзіңнің сұрағыңа өзің жартылай жауап беріп кеттің деп айтсақ болады. Неге десеңіз, қазақ тоғызыншы орын алатын дүние жүзінде көлемді бай кең байтақ даланы не қалдырып кетті бізге, қалай қалдырып кетті? Ол жаңа найзаның ұшымен, білектің күшіменен жүректілік керек. Сондықтан қазақта кішкентайынан өскен бала жүректілік бар. Жекпе-жекке шыққан кезде ол ешнәрседен қорықпайды. Сол ата бабамыздан сіңген қасиет болса керек. Бокс десе енді өзіңіз білесіз ғой, қазақ кез келген қазақ ішкен асын жерге қояды да бокс болып қарайды. Сол қасиет біздің бойымызға да сіңсе керек. Мен де негізі бала кезінен қойғым келген сұрақ бар, бірақ алдын бірінші жарнамаға үзіліп алсақ, сосын жалғастырамыз. Оян. Я, құрметті көрермен, біз әрі қарай жалғастырамыз. Енді менің қойғым келіп тұрған сұрағым. Раунд арасында үзіліс болады. Сол үзілісте жаттықтырушы банағы боксшыға барып бір қандай сөздер айтады? Өйткені одан кейін спортшы кәдімгідей жігерленіп шығады ғой. Біздер айтасыздар, қандай мотивациялық сөздер айтасыздар? Дұрыс айтасыз. Біздер негізі оны жарыс басталмай жатып УТС дейді ғой, ана оқу жаттығу кезінде айтамыз. Бірінші раундта шыққан кезде сіздер бірінші раундтан бастаңыздар. Сіздер үшінші раундта, төртінші раундта ойнаймын деген ойлар болмасын. Бірінші раундтан бастаңыздар. Инициативаны өз қолдарың алыңдар. Ал кейін бұрышқа келген кезде бапкерлер ар жағы не істеу керек екенін айтады сіздерге. Сол кезде бапкерлерді тыңдасаңыздар, сіздер жеңесіздер дейміз. Сондықтан да олардың құлағы және вниманиясы бапкерде болады. Өзіңіздің шәкіртіңізге қандай сөздер айтасыз? Бірінші кезекте мен оларға айтамын, қазақтың намысы. Сенің артыңда бүткіл 20 миллиондық Қазақстан тұр. Олардың бәрі сен үшін жанкүйер. Сен олардың айтады ғой, сенімін ақтауын керексің. Сондықтан барыңды да нарыңды да сал. Патриот бол. Қазақ сенің алдында ағаларың олимпиада чемпионы болған. Сен сол жолмен жүріп өтуің керексің. Деген жалынды сөздер айтамыз. Ал анандай кездер болады ғой, жаңаға келіп секундант дейді ғой негізі. Жаңаға майлықпен кеп немен бір желпілдетіп тұрып ұрсып сөйлеп жатады да, су шашып, бүйтіп аузын жауып тұрып та құлағына келіп сөйлейтін кездер болады. Сондай кезде не айтады екен? Ол кезде енді ол кезде ана айтады ғой, құпия сөздерді айтып қоймас үшін соны жасырып. Бұл енді көбіне футболистерде болады, ал біздерде ауыз жауы енді редко. Бірақ енді ана полотенцаны айтады ғой, орамалды ары бері сілкіген кезде керемет, керемет ауа келеді, жақсы ауа келеді. Негізі бұл спорт кішкене қатыгездеу ғой. Осы спортқа ата ана өз баласын берерде нені білу керек, неге дайын болу керек? Бірінші кезекте енді бокс, енді травма жағынан бокс 13-ші орында ғана спорттардың арасында. Мысалға бізден қарағанда футболдың травмасы көп. Енді өздеріңіз ойлаңыздар, бәленбай километр сағатына ұшып келе жатқан допты басыменен жаңағы қақпаға қарай бақтау керек. Оның өзі мысалға бокс соққысынан әлдеқайда ауыр болып келеді. Болмаса жаңағы тізесі, аяғы, енді футболистерді білесіздер ғой, бір бірін теуіп жатады. Сонымен басқа да спорттар, ана лыжный вид спорта дейді, шаңғы, олардың да травмасы көп. Сондықтан бокс тек 13-ші орында ғана. Бірақ енді дегенмен де біздер қазір боксшыларды қабылдаған кезде МРТ дейді. МРТ ол жаңа бас сүйегінің ғана қан тамырларының қаншалықты әлсіз әлсіз екенін тексеріп аламыз. Сондықтан да бұл бізде айтады ғой, қатаң талаптардың бірі. Талаптардың бірі. Қатаң талаптардың. Медициналық тексерістен өтіп барып, боксқа екен расымен ғой, кейбір кез естіп қалады, ағаларында баламызды боксқа бермейсіздер ме деген кезде, өй төмпештеп ол ертең тентек болып қалады деп айтады, ал негізі ол жерде талап бар екен. Бірден боксқа бара салды алмайды. Бара салды алмайды, себебі МРТ-ден өту керек. Бәрекелді. Ермахан мырза, енді
қазіргі спортшыларды өзіңіз бақылайсыз ғой. Қазақстанның біршама боксшылары қазір әлемдік аренада өзін жақсы көрсетіп жатыр. Солардың бір-екеуін атап өтіп, әсіресе сізді қатты тәнті қылған, риза еткен қайсы бір спортшыны айтар едіңіз? Қазіргі бұл. Енді Қазақстан бокс өздеріңіз білесіздер, кәсіби бокстан тұрады, олимпиадалық бокстан тұрады. Енді мен бірінші кәсіби боксты айтайын. Кәсіби бокста біздің Мейірім Нұрсұлтанов деген боксшымыз қазір өте рейтингі жоғары. Қазір осы Қазақстандағы спортшылардың Геннадий Головкиннен кейін Мейірім Нұрсұлтанов деп айтуға болады. Және Жәнібек Әлімханұлы, Данияр Елеусіновтің кәсіби боксқа ауысқандарын білесіздер. Оның кішкене қазір халықаралық кәсіби бокс федерациясымен кішкене айтады ғой арасындағы бұнандай бір қателіктер болмаса, ол да жақсы келе жатыр қазір. Жақсы келе жатыр. Енді өздеріңіз білесіздер, Жүкембаев. Жүкембаев. Енді олимпиадалық спорт түрінен, бокс түрінен өздеріңіз білесіздер, Ташкенбай, Санжар, Сакен Бибосынов, Оралбайлар, Тоғанбайлар, және Қоңқабаев, Қамшыбек. Қазақстандағы номер бірінші спорт деп айтуға болады. Неге десеңіз, ол олимпиадаға жолдама алып қойды, қалтасында тұр, ол олимпиадаға дайындалып жатыр. Ал қалған спортшыларымыз жуық арада Италияда және Таиландта өтетін айтады, іріктеу жарыстан қатысып, сол жерде жолдаман алатын болады деген сеніміз. Бәрекел, бәрекел. Мінекей, маман бәрін аттарын тізбектеп тұрып айтып отыр. Бұл сізден үздік болып көрініп тұр дегендерді айтып өттіңіз. Одан да басқасын бір шамасын танитыңызға біз еш шүбәміз жоқ. Енді қазір біз сізге бір интерактивті бір ойын ұйымдастырамыз деп отыр. Аудиалды. Яғни, сіз белгілі бір қазақстандық боксшының дауысын естисіз. Сіз оның кім екенін табуыңыз керек болады. Табуға тұрсамыз. Табуға тұрсамыз. Ендіше, бірінші дауысты қоссаңыздар. Спорт. Спорт өте ол жақсы. Біріншіден спортта өзің денсаулығын, екінші ел намысын көтересің, халқыңды көтересің. Таныған сияқты ой. Таныдым, аға. Бұл дауысты мен ешқашан ұмытпаймын. Бұл дауыс мен үшін өте, айтады, родной дейді ғой, өте жақын. Неге десеңіздер, бұл дауысты олимпиада ойындарына барған кезде мен жиі естейтім, бұл Бекзат Сатырхановтың дауысы. Спорт өте ол жақсы. Біріншіден спортта өзің денсаулығың, екінші ел намысын көтересің, халқыңды көтересің. Бәрекелді, Бекзат фильмінде де ерекше екеулеріңіздің ара қатынастарыңызды керемет көрсеткен фильмде бала болып келгенге сіз аға болып қамқор етіп құрметті көрермен, мен айтып отырған нәрсені сіз де көргіңіз келсе, көрмеген болсаңыз, Бекзат фильмін тамашалаңыз. Отандық Қазақстан фильм. Енді ары қарай, келесі боксшы. Әр спортшының арманы бар, ол олимпиада ойындарын бағындыру. Ал менің арманым 2004 жылы. Тағдыр тапқан сияқты. Сондықтан олимпиада чемпионы болу. Айта көріңізші. Тауып қойдым, бұл боксшы Бақтияр Артаев, менің шәкіртім. Себебі 2004 жылы олимпиада ойындарына өзім дайындағам, және әлем чемпионаттарына дайындағам, сондықтан да Бақтияр Артаевтың дауысын танымау мүмкін емес. Бәрекелді. Тамаша, тамаша. Бұл Бақтияр Артаев, расымен. Келесі. Мені де әкем айтпаған, былай боксшы ол. Танытыпты. Бірінші сөзді танытыпты. Бірден таныдым, себебі бұл дауыстар маған өте таныс, өте жақсы білем. Бұл Данияр Елеусіновтің дауысы. 2016 жылғы олимпиада чемпионы. Осында шынына келген кезде олимпиада чемпионы болған кезде, енді 69 килограмм салмақ. Бірінші айтады ол, первый средний вес дейді. Сол қанша жыл бойы Қазақстан ешкімге бермеді осы салмақты. 69 килограмм салмақ, 71 килограмм салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов, оның дауысын танымау мүмкін емес. Бұл аға дегіз, тура сол күнде дауысына ұқсайтын, Даниярдың дауысына ұқсайтын Қамшыбектің дауысы. Қамшыбектің дауысы ма? Қамшыбек мұны көрсетіп өріңіздерші видеосын. Қамшыбек Қоңқабаев. Әлі қарақшы біз қалай? Боксшы бол, каратист бол, болмаса, жаңа доктор бол, басқа. Мен қателесіп. Құсайды бірақ. Құсайды, құсайды. Данияр Елеусінов. Қамшыбек туралы не айтасыз? Қамшыбек Қоңқабаев шынына келген кезде олимпиадаға жолдама алған ең бірінші және бүгінгі таңда жалғыз спортшы, боксшы шынына келген кезде үміт күтеміз. Қазір енді мен өз тарапынан
бокс федерациясының президенті Кеңес Рашевке, Қазақстан республикасының туризм және спорт министрі Ермек Маржықбаев ағамызға екеуіне айтып жатырым. Мені ұлттық құрамаға бапкер қып жіберіңіздерші. Мен осы ұлттық құрамаға бапкер болып барайын. Айтады ғой, тренер, консультант, тренер-консультант, ұлттық құрамаға, олимпиадалық командаға, олимпиадаға дейін барайын, жаттығу жасайын, менің балаларға айтарым бар. Бәрекел. Тағы бір боксшымыздың дауысын тыңдайық, алдымен кім екенін табу. Чемпион болу оңай емес, қаншама қиындықтар болады. Қиындыққа шыдаған адам ғана чемпион болады деп ойлаймын. Сол үшін мақсат қою керек, жоспар қою керек, аянбай еңбек ету керек. Өз бапкерім айтқан бар, еңбек, еңбек, еңбек барлығын жеңбек. Енді бұл дауыс маған кішкене беймәлім болып тұр. Бұл боксшы ма әлде боксшы не ма? Сіз Махмуд Сабырханмен бірге жаңа атап өттіңіз негізі бұл боксшының есімін. Сәкен. Аха, Сәкен Бибосынов. Сәкен Бибосынов. Сәке бей болсын, өзінің ерекше техникасы мен қазір ерекшелім жатқан спортшы. Енді шынына кенгізді өте дикциясы керемет. Және айтады ғой, әншілердің дауысына да құсайды екен. Енді келесі бокс үшін мен сіздің бөлік бір оқиға тарихыңыз бар. Сіз бірден тануыңыз керек, тыңдайық. Со своей стороны я хотел бы поблагодарить всех фанатов бокса, енді бұл дауысты танымайтын адам жоқ шығар деп ойлаймын. Бұл Геннадий Головкин. Геннадий Головкин 2004 жылы олимпиадаға дайындадым. Өте жақсы өнер көрсетіп, Қазақстан үшін күміс медаль жеңіп алды Афина олимпиадасында. 2003 жылы Таиландта өткен әлем чемпионатының алтын жүлдегері болды. Сондықтан да Геннадийға мен өте ризамын. Айтады ғой, менің салмағымдағы айтады ары қарай жалғастырушы Геннадий Головкин. Бәрекелді, бәрекелді. Және де тағы алдын ала бір не айтып қоя салайын, негізі жас буын өкілі. Өзім ағайыма, командама өте рахмет айтамын, бауырларыма, әкешіммен. Бұл жас буын Санжар Ташкенбайға ұқсайды. Бәрекелді, бәрекелді. Себебі әкешесіне деген ризашылығын, бапкерлерге деген ризашылығын өте керемет айтады. Және өздеріңіз теле арналардан көрдіңіз, әкесіне керемет көлік подарить етті. Шынына келгенде, бәрекелді. Ол әкешесіне деген өзінің ризашылығын құрметін білдіреді. Және тағы бір атаңызға айналған боксшы дейінші, сіз бірден танауыңыз керек. Өзім былайша айтқанда, менде бұл Мұхтархан Ділдәбеков, Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері, олимпиада ойындарының күміс жүлдегері. Екеуміз бірге олимпиадаға барғанбыз. Менің інілерімнің бірі бірегей деп айталам. Қазір оңтүстік Түркістан облысы бокс мектебінің директоры және облыстық көкпар федерациясының президенті деп айтуға болады. Бәрекелді, масаң, не деген, мен негізі біраз ұзақ ойнаймыз деп ойладым, мен аға папа, бұл қайсы деп отырамыз ба дедім, сіз деген бірінші сөзден бірінші бұрында нақтан көрсетсің бұл сөздердегі. Бәрекелді. Аға, негізі біз эфирді сағаттап отырып сізбен сұхбаттасуымыз ақ келеді, бірақ бұл жердегі ең бастысы біздің білгіміз келгені Ермахан Ибраимов. Қазір не істеп жүр, қандай жаңалықтармен қуантады деп отырмыз. Бұйырса, алдағы осы 24 жылғы олимпиада ойындарында өзіңіз сұранып отырғандай, жаңағындай тренер, жаттықтырушы, консультант болып барып келіп, алтын медальдермен көптеп медальдерді алып келеді деген үміттеміз. Студия төрінде бізді бұйырса күтеміз жақсы жаңалықтармен алдағы уақытта. Келгеніңізге мың алғыс, күніңіз сәтті өтсін дейміз. Құрметті көрермен, хабарда жарнама, хабарда болыңыз. Оян. Қадірменді көрермен, тікелей эфирдеміз әлі де. Өздерің жақсы білесіздер, ояндықтар сіздерді бұрын соңды еш жерде ешкім істемеген нәрселермен қуантады. Сондай бір әріптестеріміздің бірі Ғалия Медиева бүгін эксперимент жасап көрді. Не жайында біз не білуіміз керек, әсіресе қыздар бар ата-аналарға өте маңызды ақпарат. Көріңіздер. Оян. Қызды қалай оңай ұйықтатуға болады? Дәл осы сұрақты мыңдаған ер азамат Google парақшасына қойған екен. Қулықпен қызды алдайтын ойы бар жігітке ел жұрт
қандай реакция береді? Сізбен танысу болады ма? Бейтаныс қыздың қауіпсіздігін кім қорғайды? Тексерейік. Актер жігіт екеуміз мейрамханаға кіріп жайғастық. Әр адам өзінің ісімен айналысып отыр. Бірақ біз барынша назарды өзімізге аударуға тырысамыз. Бұл стақанға біздің актер жалған ұн тақсалады. Мен дәретханаға барып келем, қазір келем. Ешкімде, еш нәрсе де байқамады. Бірақ біз бұнымен қайтпаймыз. Екінші рет байқап көрелік. Дәл солай мен орнымнан тұрып кеткенімде актер жігіт ойлаған ісін жүзеге асырады. Қараңыз, бұл олқылықты байқаған жан бар. Әрі қарай ойнатып көрейік. Мүмкін бұл жігітті тоқтататын бір жан табылып қалар. Үхімге өттірем. Алайда байқаса да немқұрайлы қарап отыр. Сондағы бар болғаны 3 секунд ішінде есінен таңған қызды тапа-тал түсте үйге алып кету оңай болғаны ма? Жарайды, бұл мейрамхананың бүгінгі қонақтары мұндай олқылыққа көз жұма қарайды екен. Ал келесі көздеген нүкте екінші мейрамханада қонақтар қандай реакция жасайды екен. Даяшы бірдеңе сезді ау шамасы. Суға не қостыңыз? Суға қант қоса ма? Кім суға қант қосып ішеді? Сіздің суыңызға қант қосып жіберді, бірақ оған күмәнім бар. Рахмет, что предупредили. Спасибо. Девушка, кстати, это был социальный... О, Құдайым мал! Смотрите, вы испугались, жақсы ол негізі? Оған енді сенімім жоғалды. Ал енді жастардың көңілін өзімізге аударуға бекіндік. Бір адам байқап қалған секілді, әрекетін бірге бақылайық. А? Положил, он что-то подложил. Ну, там просто... Кто? Уборной было... Ну, в уборной там это, закрылась кабинка. Там напитки ваши что-то подмешали. Все, Рахмет, Рахмет. Ой, маған жаңа айтты, ол қостым деп. Ана жаққа қараңыз, негізі бұл әлеуметтік эксперимент болған. Шынды айтсам, қобалжып тұрмын. Ондай реакция сіздерден күтпедім. Рахмет көп-көп. Қорқыныш болған жоқ па? Қазір барсам ол вообще думали, типа, ну, что делать? Сейчас, типа, откачивать, как я не знаю. Сіз сияқты адамдар көбейе берсін. Көп-көп рахмет. Бұлай айтқанда, бір қыздың өмірін құтқарып қалдыңыз. Бұнда есті тандыратын қоспалар әдетте сұйық күйінде көп кездеседі. Егер бір стақанын ішсеңіз, 3 секунд пен 20 минуттың ішінде әсер етеді. Сусыныңыз тым тәтті не газдалған күйде көрінсе, абайлаңыз. Оның ішінде артық қоспа болуы мүмкін. Қыз бала табиғатынан нәзік жандар, қайтсе де олардың ер азаматқа әлі жетпейді. Бастысы жігіттерге алданып қалмаңыздар. Кешірші. Салфеткамен сүртіп беремін. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Құрметті көрермен, ертең таңғы сағат 7-де дәл осы студияда күтеміз. Күндеріңіз сәтті, берекелі болсын дейміз. Айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Оян да хабарды қос. Оян.